Что, начнем? Так, саламатсыңдар ма оқушылар, қалайсыңдар? Так, менің есімім Нұрғазы Сәрсенбекұлы. Мен қазір сіздерге 2021 жылы қаңтарда болған слив бар ғой. Матсауаттылықтан свежий нұсқалар, прям ыстықтай. Сол нұсқаға сіздерге талдап көрсететін боламын. По максимум где-то 30 слайдтай бар, где-то даже 30 слайдтан көп. 30 слайд әрқайсысына 1-2 есептен. По максимуму. Талдап цех тестис. Плюс пайс пайдал вот на 7. Так. Сейчас жрик не хотел шларга. Сіздерге 2021 жылы қаңтарда болған слив. Саламатсыңдар. Свежий нұсқалар. Қалайсыңдар? Прям ыстықтай. Сол нұсқаға сіздерге талдап көрсететін боламын. Слайдтай бар где-то. Даже 30 слайдтан көп. Все хорошо, примерно нормально көрініп тұрған сияқты ғой. Так, сразу бастайық. Мен даусым жай шығып тұрса, өздерің бір дауыстарын жақ шығарып қойсаңдар, или болмаса жаңағы наушникпен көрсеңіздер, дауыс жақсы естілу керек негіз. Өйткені ең идеальный дауыс осы болып тұрды негіз. Даже на компьютермен жазсам да дауыс әдемі естіледі негіз. Наушникпен ыңғайсыз маған. Білмеймін енді. Сіздер үшін енді стараюсь. Былай қойып, сендер үшін шабам, шауып отырған сендер үшін. Бір сөзбен айтқанда. Все, онда бастайық. Даусымды қатты-қатты шығарып сөйлеуге тырысам, сендерге түсінікті болатындай еді. Ең бірінші есеп бізде матсауаттылықтың есептері полностью неқта матсауаттылықтыққа бәрі. Жазып қойық, матемсауаттылық. Бізге мына жақта ребус берілген. Бұл санды әріпті ребустар. Енді осы әріптерінің орнына тиісті цифрларды табу керек. Сөйту керек та, а мен бұны табу керек та, неге қою керек, в общем. Ең бірінші мына жаққа назар аударайық. Бізде мына жақта а-ның орнына қандай санды қойсақ болады деген сияқты варианттар туындайды бізде. Бұяқта негізі вариант көп, бірақ ең соңынан бастап есепті шығарамыз, мына жерден бастап. И мына екі санды қосқан кезде бір-біріне мынау сан шыққанда. Неге жазайық, бөлек 3, 8, а. Қосқан кезде а 8-ді бізде неқта а 6, 8, а деген сандар шыққан. Енді 8-ге 8-ді қоссақ бізде неқта нау қатарды қарайық. 8-ге 8-ді қоссақ бізде 16 болады. Соның 6-сы жазылғаннан анау. И бірі ойда тұрды.
Енді 3-ке қандай санды қоссақ, бізде мынау 8 деген сан шығады. 3-ке қандай санды қоссақ, бізде 8 деген сан шығады. Явно 4 та. Неге? Өйткені 3-ке 4 қосса 7, бағанағы ойдағы мынау 1 қосылады ғой. Неха. Сонда бізде 8 шығады мынау. Знаешь, автоматтан бізде А-ның орнында 4 деген сан бар. 384 қосылған, неқта мысалы 4, 4, 8. Енді бұдан не шығады екен? 4 шығады, 16 бір ойда. 3-ке 4-ті қоссаң қазір неқта 10. Так, А-ның орнында 4 болды бізде. Иә, 3-ке 4-ті қосса бізде 7 ойдағы мен 8, и неқта мен 4 шығады. Міне шықты да. Турасында шықты, 4864 міне. Енді логично ойланайық. А-ның орнында бізде неқта 4 деген сан болатын болса, 4-ті біз қалай таптық? Мынақта 6 дедік, 8-ге 8 қоссақ 16 бір ойда дедік. 3-ке қаншаны қоссақ 8 шығады дедік. 5-ті қоссақ 8 шығады, бірақ ойдағы бір бар ғой дедік та, сондықтан А-ның орнына біз неқа 4-ті қойдық міне. 4 деген сан шықты. Енді дәл жалғастырайық. Значит, А-ның орнында бізде 4 деген сан болса, бізде неқта 448 деген сан шығады мына жақта. А-ның орнында бізде 4 қой, 4, 4, 8. 448 деген сан Б-А-ны 7-ге көбейткеннен шығып тұр. Дұрыс па? Мына А-ға 7-ні көбейтесің, соның 8-мен аяқталады. Өйткені бұл жақта 4, мысалы 4-ке 7-ні көбейтсе 28, 2 сойда. Енді одан кейін А-ға 7-ні көбейтсең 40, мысалы 4 деген сан шығып тұр да. Значит, бұл жақта ойдағы 2 бар. 44-тен 2-ні азайтсаң 42, 42-ні 7-ге бөлсең 6. Значит, бізде мына жақта 64 деген сан бар. Мысалы 64-ке қазір 7-ні көбейтетін болсақ, бізде мына жақта 28, 2 сойда 42, 44, 448 шығады міне. Тура мынау сандар шығып тұр. Значит, бізде мына жақта А-ның орнында бізде 4 деген сан екені белгілі, ал В-ның орнында бізде мына жақта 6 деген сан екені белгілі. Енді мынау берілгеніне қоямыз. Екеселенгенін қосамыз. Минус 3 көбейтілген А азайтылған Б десе, 4-тен 6-ны азайтамыз. Получается, бізде мына жақта екеселенген 10, минус 3 көбейтілген мына жақта минус 2. Бұдан бізде мына жақта 20 қосылған 6, значит, бізде 26 дейтін вариант дұрыс болады екен. Все, кеттік дальше жалғастырайық. Бізде мына жақта 26 деген вариант дұрыс болды. Келесі, пойыздың билеттің бағасы 2080 теңге дейді. Олай болатын болса, дейді, бізде мына жақта оқушыларға арналған билетке 50% жеңілдік жасалса, 3 ересек адам мен 10 оқушы билетті қанша теңге төледі дейді. Яғни бізде 2080 теңге бұл бір билет бағасы 3 ересек адам алады бізде. 3 ересек адамға бұл қанша болады? 6000 теңге плюс 240 теңге. Значит, 6240 теңге болып тұр. 3 ересек адамға 10 оқушыға билетті жеңілдікпен төлейді да. Значит, 2080 теңге емес, олар 1040 теңге төлейді да. 50%. 2080-нің 50%-ын табу үшін 2-ден 1-ге көбейтесіз сақ бізге жеткілікті. Қысқарады, бізде мына жақта 1040 теңге шығады. 1040 теңгені біз аламыз да 10 оқушыға көбейтеміз. Значит, бізде 10400 теңге шығып тұр да. И, значит, екеуін қосамыз. Значит, бізде мына жақта 16 640. Значит, бізде мына жақта 16640 теңге шығады. Болды, есеп шықты. Бізге не істеу керек болды? 3 ересек адам және де 10 оқушы үшін есептеу керек болды баған. Біз алдық та 2080 теңгені 3 адамға көбейттік, сөйттік те 10 оқушының билетін 50% жеңілдікпен есептедік, яғни 10-ға көбейттік. Осылайша бізде есеп шығады. Келесі, үшінші есепке қарай, кестеде сандар белгілі бір заңдылыққа сәйкес жазылған дейді. Сұрақ белгілерінің орнында тұратын сандарды табыңыз дейді. Ну, бұл жақта заңдылық әртүрлі болуы мүмкін. Примерно предполагать етсек, былай болады. На екеуінің разницасы бізде 2. 5-ке 2-ні көбейтсек 10, 10-нан 2-ні азайтсақ бізде 8 дейді. То же самое, 5 пен 8-нің разницасы бізде неқта 3, 8 жердегі 3-ім, 3-ке көбейтсең 24, бұдан 3-ті азайтамыз. Неқта 1 мен 6-нің разницасы бізде 5, 5-ке 6-ні көбейтеміз 30, 30-дан 5-ті азайтамыз 25. Түсінікті ғой. Демек, мына жақта 120-ны, 12-ні қаншаға көбейтсе шығады да? 10-ға көбейтсе шығады ғой. Сол себепті мына жақта разница 10 болатындай, мына жақта 2 болу керек. Неге? Өйткені мына 2 мен 12-нің разницасы айырмашылығы 10 да. 10-ға 12-ні көбейтсек, бізде мына жақта 120 шығады. Енді 120-дан келесі 10-ды азайту керек. Сол кезде бізде мына жақта 110 деген сан шығады.
Значит, 2 және 110 деген жауаптар. Яғни бұл есепте заңдылық біреу ақ. Яғни най бірінші сан мен екінші бағанда тұрған сандарды азайтамыз. 2 деген сан шығады. Екінші сол санға көбейтеміз. Азайтындыған шыққан санға келесі сан шығады. Потом тура сол санды азайтамыз. Сөзден ақ келесі сан шығады. Түсінікті ғой? Бірінші бағанды екінші бағанмен азайту. Жазып қойын яға. Үстемізді көбейту. Сол азайтқышқа. Көбейту. Қандай сан азайт, соған көбейту. Одан қайтадан сол сан, азайтылған санды, мысалы, азайту неқті. Болдың ережесі шықты бізде заңдылға. Келесі бізде төртінші есеп, диаграммада 8 оқушының олимпиададан алған ұпай сандары көрсетілген. Қанша оқушының орташа ұпайдан жоғары алған табыңыз дейді. Так, бізде жоғары, орташа ұпайдан жоғары алған оқушылардың санын табу үшін орташа ұпай таулау керек та бізге неқті ең бірінші. Так. Қатып қалып жатыр дейді. Ол неге қатып қалып жатыр екен? Вроде нормально. Так. Жалғастырайық мақыл. Бізде неқті диаграммада 8 оқушының олимпиададан алған ұпай сандары көрсетілген. Яғни біз аламызда бүкіл оқушының балдарын қосамыз. Мысалы, Дананікі бар 20, потом Асеттікі бар 18, сразу ауызша қоса берейік. 20-ға 18-ді қоссақ 38, 38-ге 21-ді қосатын болсам бізде, бізден яқта 59, 59-ғана 15-ді қосатын болсам бізде 14, бір ойда 6, 74 болады. 74-ге 24-ді қосатын болсам 98, 98-ғана 13-ді қосатын болсам бізден яқта 11, бір ойда так, 10, 100. Так, 111 болып кетеді мынау. Потом 111-ге 28-ді қосатын болсам 9, 139, 139-ға 23-ті қосатын болсам бізде неқта соңында 12, бір ойда 12-ге 13-ке 2-ні қосатын болсам 15, 16, 162. Енді біз неқта бүкіл оқушының алған балдарын қостық. Енді осын бізде қанша бала бар? 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-ау, 7-ау, 8 бала бар. Осын аламызда 8-ге бөлеміз. Оны 8-ге бөлсек, бізден яқта премьерін алғанда 2-ден бересін, яқта 16, потом яқта дейті 20 бүтін чем табылады. Да, яқта ну, да конца шығаратын болсақ 2, 0, там 20 бүтін 10-нан 4 дейті сонда бірден ке шығар. Значит, бізден яқта 20 деген не ол да? 20 бүтін чемта деген. Енді осы бізде средний ұпай болып тұр. Осы средний ұпайдан жоғары алған балалар, ол бізде мынау Асел жоғары алған, Қанат жоғары алды, Асхат жоғары алды и Баян жоғары алды. Значит, бізде 1, 2, 3, 4 оқушы бізде средний ұпайдан жоғары алып тұр. Значит, А жауабы бізде дұрыс болады. Значит, бізде неқта арифметикалық ортаны табу ережесін білу керек. Арифметикалық орта дегеніміз барлығын қосып жасып қоямын, яқы барлығын қосып қосындылар санына бөлесін. Қосынды санына бөлу. Яғни арифметикалық орта деген сөз. Бізде неқта берілген қандай өлшемдер бар? Дана, Асет, Асел, Самат, Қанат, Дина, Асхат, Баян бәрін қостық. Есептікте қанша оқушы бар? 8 оқушы бар, 8-ге бөлдік. Ол примерно сенікі неқта? 162 бүтін шықты, біз 16-та 8-ге бөлдік, 20 бүтін 25. Так, неқті 24-те қойпын, 20 бүтін 25 болады. 20 бүтін 25 деген, 20-дан сәл үлкен. Значит, 21, 24, 28, 23 деген балдарын бәрі сенде арифметикалық ортадан үлкен сандар болады. Бәрін бір тексере салайық, 20 қосу 18, қосу 21, қосу 15, қосу 24, қосу 13, қосу 28, қосу 23, 168 дұрыс екен. Дәл шаластырайық. Бізде 5-ші есеп. Сыныпта 35 оқушы бар дейді. Диаграммада оқушылардың математика және физика үйірмелеріне қатысу көрсетілген дейді. Неше оқушы 2 үйірмеге қатысатынын анықтаңыз дейді. Бізде общий класта 2 үйірмеге қатысатын оқушылар бар екен. Барлығы бізде неқта 35 азайтылған 6 оқушы. Өйткені 6 оқушы 2 үйірмеге де қатыспайды ғой. Значит, бізде ар жағында 29 оқушы осы үйірмеге қатысады. Үйірмеге қатысады.
Енді қарандар, бізде неқта математика үйірмесіне қатысатындар бар, физика үйірмесіне қатысатындар бар. Еще екі үйірмеге де қатысатын оқушылар бар, олардың саны x. Чисто математика үйірмесіне қатысатындар табу үшін 18-ден қосымша физика қатысатындар, мынау бізде x болып тұр, дәл ортасында тұрған. Бұл математикаға да және физикаға да қатысатын оқушылардың саны. Чисто математиканы табу үшін, мынау 18 деген математикаға қатысатындар деп тұр ғой. Бірақ бұл тек қана математика деп жазылмаған жоқ, жазылған жоқ мынақта. Тек математика деген сөз жоқ та бізде. Значит, бұның ішінде физикаға қатысатындар да бар. Олар бізде x, x-ті азайтсаймыз. Енді физикаға қатысатындар 16, бірақ оның ішінде математикаға да қатысатындар бар, олардың саны x бізде. Тоже x-ті азайтсаймыз. Неге x-ті азайтпасадық? Өйткені біз тек қана физиканың санын тауып аламыз дәл солай. Енді аламыз да бәрін қосамыз. Математика қосылған физика қосылған еще екі үйірмеге де қатысатын оқушылардың саны и общий тең 29 оқушы. Так, жақсы естіліп жатыр ғой. Қайтадан кіріп көру керек еді. Дальше аластырайық. Бізде мынақта x пен x жойылады. Мынақта бізде 34 шығады минус x бұл тең 29-ға. Значит, x деген бізде мынақта тең болады. 34-тен қандай санды азайтсам бізде 29 шығады. 5 деген санды азайтсақ бізде 29 деген сол. Значит, 5 деген екі үйірмеге де қатысатын оқушылар. Бұл математикаға да плюс физиканы да ұнататын оқушылар. Яғни физмат. Значит, А жауабы бізде дұрыс. Келесі есепті қарайық. Келесі есеп бізде 6-шы есеп. Бізде ағаштан дайындалған 40-10 см кубтың массасы 500 грамм дейді. Енді бізде мынақта куб берілген. 40-10 см дейді. Так, мен куб сызам. Куб деген ол бізде 10, 10, 10. Үш өлшемде 10-ға тең. Осы жақта бізде 500 грамм дейді осынікі. Енді осы кубтың 42 сантиметрге тең кубтарға бөлінген дейді. Яғни 2-2 сантиметрден бөлетін болсақ, мынаны 2-2-ден. Бізде мынақта былай 2-2-ден бөлетін болсақ, бізде мынақта 5 бөлік болатын. 1 бөлік, 2 бөлік, 3 бөлік, 4 бөлік, 5 бөлік. 5 бөлік бар 2-2 сантиметрден міні. И былай да 5 бөлік бар. 1, 2, 3, 4, 5 бөлік бар. 1, 2, 3, 4, 5. Бұны да былай бөліп тұстайық. Енді былай да бөлеміз 2-2 сантиметрден. Былай да бөлеміз. Ну, кубик, рубик сияқты дүние шығады бізде. О, бірақ ішін бәрі бұны кубик болады сенде. В общем, бізде общий былай 5 куб енінен. Былай да 5 куб қырынан. И биіктігінде де былай 5 этаж 5-5 кубтан. Общий бізде неқта 5 көбейтілген 5, көбейтілген 5. Общий бізде 125 штук куб бар. Куб бар. Енді бізде массасы общий осын 500 грамм. Значит, 500 граммда алып 125 кубқа бөлетін болсақ, массасы шығады. Бөлейік. Неқта 25-ке қысқартайық. На екеуінде 25-ке қысқартатын болсақ, астында 5 болады. Үстінде 25-ке қысқартатын болсақ, бізде примерно 50 болады ма? Так. Қанша болады? 4 тұтақ. 20 грамм шығар ма? Я, 20 грамм шығар. 20-ны 5-ке бөлсен, 4 грамм. 4 грамм деген бұл 1 кубтың массасы. М дейсі, 1 кубтың массасы. Енді тура осындай сенде 4 граммнан болатын 3 куб бар дейді. Міне, айтып тұр ғой, 3 кубтың массасы деп сұрап тұр. Значит, 3-ке көбейтесің. Значит, бұл жерде сенде 12 грамм дейтін жауап шығады. Сонда А жауабы сенде дұрыс. Бұндай есептердің бәрін шығару үшін просто бізге куб деген нәрсе не екенін түсіну керек. Одан кейін 5-5 сантиметрден бөлетін болса бұл дүниені, бізде неқта общий ящикте елестету керек көзге. Мысалы, былай 5 куб и былай 5 куб. Мысалы, орналасқанда. Ну, мысалы, 1, 2, 3, 4, 5, мысалы, 1, 2, 3, 4, 5, мысалы, 5-те 5 кубик, мысалы, 25 кубик ко, тура осындай сенде 5 этаж бар, да, мұны, на бірінші слой, мысалы, на, на сенде екінші слой, мұны, на сенде үшінші слой, төртінші слой, нехта, и нехта, допустим, бір бесінші слой бар, да, сенде, сол себеп сенде нехта, вообще, барлығы 125 кубик шықты, да. И общий масса берілген. Общий массаны 125-ке бөлсем, 1 кубик, 1 кубиктің, 1 кубтың массасы шығады, и оны 3-ке көбейтесің. Значит, сенікі 12 грамм бұл 3 кубтың массасы болады. Келесі 7-ші есеп. Жиырма тоғыз қайқынан шықты дейді.
29 деген мынау ғой, мен кері айналдырып түсіндіре салайын. 35 оқушы бар ғой, соның 6-ауы қатыспайды ғой. 35-тен 6-ны азайтып тастасам, бізде мынақта 29 бұл үйірмеге қатысадылар. Қатысатындар 29. Анау математика және физика үйірмесімен. 29 деген сояқтан шықты. Келесі 7-ші есепті қарайық. Енді қараңдар, бізде мынақта егер бір тор көзінің ұзындығы мен ені 5 сантиметр дейді. Яғни мынау 5, мынау да 5. Значит, бір кубиктің массасы, ауданы бізде 25 сантиметр квадрат. Бірақ бізге ол керек емес. Бізге мынау үш бұрыш мен төрт бұрыштың аудандарын қосындысын табу керек. Мынау да 5, мынау да 5. Значит, бізде мынақта мынау 15 болып тұр. Бізде мынақта 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значит, бізде мынақта 30 сантиметр болып тұр. Общий бірінші мынау тік төрт бұрыштың ауданын тауып алайық. Тік төрт бұрыш бізде мынақта 15 те 30 болып тұр. 15-ке 30-ды көбейтсек, бізде мынау тік төрт бұрыштың ауданы шығады. 45 450 сантиметр квадрат болып тұр. Енді келесі бізде мынау үш бұрыштықын табу керек. Так, қызылды алайын. Үш бұрыштықын табу үшін мысалы мынаны былай тік төрт бұрыш деп ойлайық. Сол тік төрт бұрыштың жартысы болады бізде, дұрыс па? Мысалы мынаны былай, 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 былай бөліп қояйық. Мысалы мынау бізде 20 сантиметр. Неге? Өйткені әрқайсысы 5-5-тен ғой. 5, 5, 5, 5. Значит, мынау бізде вообще 20 болады. Енді неқтаны мұны 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 кубик бар. Значит, мынау 5 сантиметрді 6-ға көбейтетін болсақ, бізде неқта 30 сантиметр шығады. Бұл бізде ұзындығы. Енді 20 сантиметрге 30 сантиметрді көбейтетін болсақ, бізде мынау тік төрт қызыл бен қоршалып тұрған тік төрт бұрышының ауданы шығады. Ол бізде 600-ге тең болады сантиметр квадратқа. Бірақ бізге бұның жартысы керек. Өйткені бізге мынау үш бұрыштықын ғана табу керек еді, да? Сол себепті 2-ге бөлем. Бұл бізде 300 сантиметр квадрат болады. Енді бізде 450 сантиметр квадрат және 300 сантиметр квадрат шықты ғой. Енді бізге екеуін қосу керек. Екеуін қосатын болсақ, бізде мынақта 750 сантиметр квадрат болады. 450 сантиметр квадрат деген бұл мынау тік төрт бұрыштықы, үш бұрыштықы бізде 300 сантиметр квадрат. Екеуін қосса 0, 50, 750 сантиметр квадрат болды. Бізде есеп шықты. Қатты қиын есеп емес, бұл қарапайым. Даже айтайын, мына 5-ші класстар, 4-ші класстарда шығарылатын есеп. Келесі есепті қарайық, 8-ші есеп. Кестеде сандар белгілі бір заңдылыққа сәйкес орналастырылған дейді. Сол заңдылыққа сәйкес сұрақ белгісін орындағы санды табыңыз дейді. Бұл жақта любой заңдылық болуы мүмкін бұндай есептерде. Ну, в основном бізде былай болуы мүмкін заңдылық. Немесе былай орналасуы мүмкін заңдылық. Біз былай тексеріп көрейік. Мысалы, 59 бен 33-тің разницасы қанша мысалы? 59 бен 33-ті азайтып көрейік. Азайтсақ, бізде мынақта 26 шығады. 26-ны 2-ге бөлсек, бізде 13 шығады. Значит, міне келіп тұр да. Енді тура осы заңдылықты астына тексеріп көреміз. 37-тен 21-ді азайтсақ, бізде мынақта 16, 16-ны 2-ге бөлсек, бізде 8 шығады. Оны, значит, екеуіне де орындалып тұр, енді үшіншісіне де орындалады деген сөз. 36-тан 14-ті азайтасың, бізде мынақта 2, 22, 22-ні алып 2-ге бөлесің, сонда сенде 11 шығады. Значит, ды жауап сенде дұрыс. Яғни бұндай есептерді шығару үшін, просто сұрақ белгісінің орындағы санды табу үшін заңдылықтарды қарастырасың. Ол бірнеше вариант болуы мүмкін, ол бірден шықпауы да мүмкін бұндай есептер. Ол нормально, да? Мысалы, мен өткенде тоже бір нұсқа қарадым, тоже ұзақ ойланып кеттім да, и тастай салдым. Кейін бір 5 минуттан кейін қарасам, ой, шығады екен ғой дедім да. Сол үшін бұндай есептер шығарамай атсаң, идея жетіспесе тастап кет, кейін соңынан қарастырасың да. Келесі 9-ші есепті қарайық. Так, сұрақтар жоқ сияқты ғой пока что. Келесі есеп қарайық. Бізде мынақта суретте 6-ші класс оқушылары математика пәнінен жазған бақылау жұмысының бағалары диаграмма түрінде көрсетілген дейді. Егер сыныпта барлығы 30 оқушы болса, 2 алған оқушыдан табыңыз дейді. Мынау есеп негізі маусым айының нұсқаларымен бірдей нияқта басталған көбісі. Енді бізде барлығы 30 оқушы дейді. 30 оқушының 30 оқушы 2 алған оқушылардың санын табу керек. 2 алған оқушылардың саны мынау бізде белгісіз. Ол бізде бірақ 10% екенін белгілі міне. Мынау бізде 10%. Мына сызық көріп тұрсыңдар ғой міне. Сызықты былай әкелсеңдер міне 10% болады. Значит, 30 оқушының 10%-ын табасың. 30 оқушы сенікі 100%. 10%-ті процентін астына жазасың да x дейсің. X табу үшін 30 пропорция жасайсың. 300-ге 10-ды көбейтіп 100-ге бөлесің.
Мөлдар қысқарып кетеді, сонда сенде 30 оқушы шығы. Так. На нөлдар қысқа... На 300-ді қақтын таптым, мен нөлді артық қо. На нөлдарын бәрі қысқарып кетеді, сонда сенде 3 оқушы қалады. Бәсе, ана оқушының нөлін 300-ді есептеп жерін қо. Сонда бізде... деген... бақылау жұмыстан 2 алған екен. Сонда ол. Яғни бұндай есептер шығару үшін ең оңай жол 300 оқушын сразу бірден 100-ден 10-ға көбейте саған тез болады. 300 оқушы деп 30 оқушын 100-ден 10-ға көбейте саласың. 0 мен 0 қысқарады, 0 мен 0 қысқарады, сонда мына 3 шығады. Бүкіл проценттік есептер былай пропорция жасап отқаннан гөрі лучше былай көбейте саған тез болады. Келесі 10-ші есеп, дүкенде 5 литрлік және 7 литрлік ыдысқа құйылған 41 литр сүт әкелінді дейді. Дүкенге әкелінген ыдыстардың саны дейді. Бұл есеп шығару үшін кәдімгідей ойлану керек. 5x қосылған 7y-тен 41 литр дейді. Яғни бұл есептер конкретно алдыңғы жылдары айтайын 2012-де қателесе, даже 2013 или 2014 сол жылдары кәдімгі 125 балл кезіндегі ұбыты бар емес па? 2014 сол жылдары кәдімгі 125 балл кезіндегі ұбыты бар емес па? 125 балл кезіндегі ұбыты бар емес па? Тура сол ұбытыда 25-ші есеп болып келетін ол есеп. Бұны біз қалай шығарамыз? Бұл есепті біз шығару үшін x пен y-тің орнына просто ойланып сандар әкеліп қоя береміз. Пока варианта шықпағанша. Допустим, біз неға x-тің орнына 5-ті қойып көрейік. X-тің орнына 5-ті қоятын болсақ, 5 көбейтілген 5 плюс 7y тең болады 41. Значит, 7y тең болады 41, 25-ті азайтсам, бізде неяқта қандай сан шығады? 41-ден 25-ті азайтсам, бізде неяқта 16 біреу кетті, неяқта 16 шығады. Енді 16 7-ге бөлінбейді. Ол значит, бүтін сан емес. А самый лучший вариант бұл есеп шығару үшін 41-ден қандай санды азайтсаң, ол бізде 7-ге бөлінетін санға тең болады. Еще ол 5-тің еселігі болу керек. Ол бізде 5 деген сан болуы мүмкін. Допустим, 41-ден 5-ті азайтсаң, ол бізде 46, бірақ ол 7-ге бөлінбейді. Ол бізде 10 болуы мүмкін. 41-ден 10-ды азайтсаң, допустим, ол бізде 31 шығады. 31 ол сенде 7-ге бөлінбейді. Дұрыс па? Науда сенде 7-ге бөлінеді. Келесі 41-ден 15-ті азайтып көресің. Не үшін бұлардың бәрін азайтып көріп жатырмын? Мен мынау 5, 10, 15 деген 5-тің еселіктері. На x норына любой санды қойсаң, ол 5-тің еселігі болады, натурал сан қойсаң. Ол уже на 41-ден азайтылатынын байқадыңдар ғой, 41-ден азайтып шығарып отырдық. Тура сол ойынан жалғастырайық. 41-ден 15-ті азайтсаң, сенде неяқта 26 шығады, 26 ол сенде 7-ге бөлінбейді. Келесі 41-ден уже 20-ны азайтсаң, ол сенде 21. О, на 21 уже 7-ге бөлінеді. 21 7-ге бөлсең 3 болады. Значит, 7 литрлік сенде 3 ұдыс бар деген сөз. А 20 шығу үшін 5 литрлік ыдыстан 4-еу алу керек. 4-ке 3 тоссаң, значит, барлығы 7 ыдыс шығады. Значит, бізде В жауабы дұрыс. Бұл есепті шығару үшін, балалар, біз не істедік? Просто алдықта, нау, 41-ден 5-тің еселіктерін азайтып отырдық. Неге 5-тің еселіктерін азайтып отырдық? Ол бізге оңай әрі жеңіл болады. Итоп, бізде неяқта 5x қосылған 7y деп теңдеуді құрдық қо. 5 литрлік ыдыстан x штук, 7 литрлік ыдыстан y штук бізде ыдыс бар деген сөзді. Бұл тең 41 литр. Түсінікті ғой, бізде неяқта x-тің орнына сандар қойып көрдік қой, там 1, 2, мысалы 1-ді қойған кезде x-тің орнына бізде неяқта 41-ден 5 азайтылады. Себебі мына 5-ке 1 көбейтіледі, неяқ азайту болып барады. X-тің орнына, допустим, 2-ні қойдық, 3-ті қойдық и 4-ті қойған кезде самый удобный вариант шықты да бізде. И сонда В жауабы болады. Ну, дальше уже қарастыру стоит, не стоит. Там x-тің орнына 5 қойсаң шықпайды ол, 6-ны қойсаң 30 шықпай қалады, 7-ні қойғанда дальше уже смысл да жоқ сияқты болады. Келесі 11-ші суретті қарайық. Суретте моторлы қайық өзен ағысымен А пунктіне, Б пунктіне жүзіп барып, кері қайтқан қозғалысын график кескінделген. Так, өзен ағысымен барады, яғни барған кезде ол ағыстың жылдамдығына қайықтың жылдамдығы қосылады. И бұлар 30 километрлік жолды міне, 30 километрлік жолды мынанша сағаттың ішінде жүріп өтеді. Бізде мынау 1, 2, 3, 4 клетка. 4 клетка бізде неяқта 1 сағат болып тұр да.
1 сағат деген сөз ол 60 минут. Значит, 1 клетканы табатын болсақ, 1 клетка бізде тең болады, 60-ты 4-ке бөлесің 15 минутқа. Енді бізде мынау суретте, графикте мына жерге дейін кеп тұр да, мынау А пунктіне дейін барған жер мына жерде. Ол бізде мынақта тағы да 30 минут бар деген сөз. 2 клетка ғой. 1 сағат 30 минут болып тұр сонда. 30 километрлік жолды, 30 километрлік жолды ол 1,5 сағаттың ішінде жүріп өтті. Қайтар кезде қайықтың жылдамдығынан ағыстың жылдамдығы азайтылады. То есть, наоборот, деп қойдым мен. Барған кезде қосып қойыппын ғой. Азайтылады деп айтып. Так, что не салайық. Сонда неяқта қайықтың жылдамдығынан ағыстың жылдамдығы азайтылады. Неге? Өйткені өзен ағысымен, а жоқ, дұрыс, өзен ағысымен барған кезде оған қосылады керісінше. А қайтар кезде уже өзен ағысы на қарама қарсы жүреді екен бізде есептің шартында солай айтылған. Қарама қарсы жүретін болса, қайық В қайық азайтылған В ағыс деп жазамыз. Тура осы 30 километрлік жолға міне байқайық. Мына жақтан бастап, мынау бізде қанша? Мынау бізде 2 клетка, мынау бізде 4 клетка, 4 клетка. Мынау бізде 1 сағат, 1 сағат, ініқта 30 минут. 30 минут деген ол жарты сағат. Значит, общий 2,5 сағат. Кеттік құрамыз и қайықтың меншікті жылдамдығын тап дейді. Меншікті жылдамдық деген сөз қайықтың өзінің жылдамдығы деген сөз. Енді біз соны тауып көрейік. Алтыншы есепте 3 түсінбей қалдым. 3 куб деп тұр ғой. 3 кубтың массасы. Сол үшін 3-ке көбейтесің. Так, дальше жалғастырайық. Бізде неяқта барған кездегі басынан бастап айтайын. Барған кезде былай қарай. Қайықтың жылдамдығына ағыстың жылдамдығы қосылады. Өйткені бұл ағыспен барады да. Ну, логично ғой, ағыспен барған кезде оның жылдамдығы көп болады да. Өзінің жылдамдығы бар, еще плюс ағыстың жылдамдығы бар, екеуі қосылып кетеді. Ал енді қайтқан кездегі мәселеге тоқталайық. Бұл қарама-қарсы жүреді ағысқа. Қарсы жүрген кезде өзінің жылдамдығы бар. Кәдімгі меншікті жылдамдық деген өзінің тынық судағы жылдамдығын айтып тұр. И ол ағыспен қарсы жүзетін болса, ағысқа қарсы жүзетін болса, оған қиындық келтіреді. Ағыс сол үшін өзінің жылдамдығынан ағыстың жылдамдығын азайтып тастаймыз. Өйткені оның жылдамдығы азаяды бізде. И вообще 2,5 уақыт жұмсаған бізде белгілі. Бізде неяқта міне 0-дан бастап 1-ге дейін 4 клетка, 1 сағат бізде. Енді 60 минутты 4 клеткаға бөлсек 15 минут, значит, әр клетка 15 минут. И біз неяқта міне есептедік мынау А пункті төмен қарай мен клеткалармен жуықтап былай түсірсек, где-то неге келеді екен, міне 2 клетка, 4 клетка, 4 клетка. Значит, бізде бұл міне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 клетка болып тұр да. 10 клетка деген сөз, ол бізде 8 клетка деген ол 2 сағат болып тұр. Еще ар жағында 2 клетка, мынау бізде 30 минут, значит, 2,5 сағат болып тұр целым. Ну, 3-тен 4-ке дейін, 4-тен 5-ке дейін 1-1 сағаттан. Ең яқтан 30 минут болып тұр. Енді дальше есептейік. Сонда В қайық қосылған В ағыс тең болады. 30-ды 1,5-ға бөлетін болсақ, бізде бұл жақта так, қанша шығады? Екеуін де 10-ға көбейте салайық. 300 бөлінген 15. Бұл бізде 20-ға тең болады екен. 20 километр сағатына. Ал енді қайтқандағы жылдамдық В қайық азайтылған В ағыс тең болады. 300-ді 25-ке бөлеміз. Екен қысқартамыз, значит, бізде бұл 12 километр сағатына екен. Енді осы жақтан, осы жерден бізге қайықтың жылдамдығын табу керек. В қайық. Оны табу үшін біз қосып жібереміз мынақта. Қосатын болсақ, мына В ағыс пен В ағыс жойылып кетеді. В қайық пен В қайық қосылатын болсақ, 2 В қайық тең болады 32-ге. Километр сағатына. 32 километр сағатты В қайық табу үшін 2-ке бөлеміз, значит, бізде неяқта 16 километр сағат. Сонда бізде жауабы, А жауабы бізде дұрыс болады. Келесі есепті қарайық, бізде 12-ші есеп. Бізде тік бұрышты параллелепипед пішінде хауз дейді. Хауз деген ол бізде бассейнді айтып отыр. Ені 40 метр, ұзындығы 40 метр, ені 8 метр, және биіктігі 5 метр болатын хауз дейді. Допустим, мынандай тік бұрышты параллелепипед өлшемді болып тұр бізде, 40 метр ұзындығы, ені 8 метр, ал биіктігі 5 метр болып тұр екен. Енді осыны 1 метр квадратқа 100 штук кафель кетеді бізде. 100 штук кафель.
кафель деген не екенін білеміз ғой, андай жабыстыратын нәрсе, андай кафель деген, в общем кафель ғой, в общем кафель деген түсінікті ғой, плитка ғой, полда тұратын. Енді ол шақ бүгінде жабыстыру үшін неше дана кафель керек дейді. Бұны біз шығару үшін, бұндай есеп шығару үшін біз не істейміз? Мысалы бізде мынау пол дейміз, табаны бар ғой мынау, еще мынау бүйір жақтары бар. Ең бірінші мынау табан ауданын тауып алайық, бұған қанша кететінін табайық. Ол үшін біз 8 метрді 40 метрге көбейтеміз, значит бізде бұл жерде 320 метр квадрат. 1 метр квадратқа 100 штук кететін болса, 320 метр квадратқа қанша штук кететінін бізге табу керек та. Пока асықпайық, қойық. Әлі бізде бүйір жақтары бар. Или болмаса есіптей салайық, табаны дей салайық, табан. Или болмаса түбі дейік бұны, қауызын түбі. 320 метр квадрат болатын болса, 320-ны 100-ге көбейтеміз. Значит, бізге бұл жерде 32 мың штук керек болады. Бұл бізде тек қана түбі. Енді бізде бүйір жақтары бар. Бүйір жақтарын табу үшін біз былай істейміз. Мысалы, мынау бүйір жағы мен мынау ар жағындағы бүйір жағы мен мынау бер жағындағы бүйір жағы екеуі бірдей. Яғни бүгінгі мынау 40:5 болып тұр ғой, мынандай қызылды алып жазамын. 40:5. Тура осындай бізде 2 дана бар, сол үшін 2-ге көбейтеміз бұны аудан. Есептейік. 40-қа 5-ті көбейтемін. Есептемде бұны тағы 2 еселеймін. Сонда бізде бұл жақта 400 сантиметр квадрат болды. Сантиметр деп тұрмын. 400 метр квадрат. 400 метр квадрат деген ол бізде 2 бүйір беті, мынау 2 шеті. Бұған әрқайсына 100 штуктан салатын болсақ метр квадратына, бұдан 40 мың кетеді штук. Енді бізде фиолетовыйды алайын басқа түсті. Допустим, мына жағы бар. Тура сондай бізде 2 бар. Міне, аяқ 5, неағы бізде 8 болып тұр ғой. Тура осындай 2 болып тұр. Значит, 8-ге 5-ті көбейтеміз, еще бұны тағы 2 еселейміз. Значит, бізде неақта 80 метр квадрат бар. И бұны 100 штукқа көбейтеміз. Неге? Өйткені 1 метр квадратқа 100 штук болса, 80 метр квадратты табу үшін 100-ге көбейтеміз. Бұл бізде 8 мың дана болады. 8 мың штук болады. Енді біз общий бәрін табайық. Бәрін табу үшін бәрін табу үшін біз аламызда қосамыз. Так. Бір қарап шайық басынан бастап. Бізден ау ұзындығы 40 метр, ені 8 метр, биіктігі 5 метр. Табанын аудан таптық, 8-ге 40-ты көбейттік. Бізде 320 метр квадрат. Бұны 100-ге көбейттік, бізде 32 мың штук шықты. Енді мына қызылмен боялған бізде 5-те 40, бұл бізде 200, бұны 2-ге өтсек 400. Значит, бізде 40 мың штук кетті. Енді бізде мына екі шеті бар, 5-те 8, 5-те 8 болатын. Енді бұл жерде бізде 8-ге 5-ті көбейтсек 40, 40-ты 2-ге өтсек 80. И бұны 100-ге көбейтеміз. Сонда бізде неяқта 8 мың штук кетеді. Енді аламызда бәрін қосамыз. 32 мың. Қосамыз 40 мың. Қосамыз 8 мыңды. Сонда бізде шығады. Общий 80 мың дана. 80 мың дана. Значит, е жауабы бізде дұрыс болады екен. Достар, бұл нәрсе түсінікті болды деп ойлаймын сіздерге. Просто логично отырдық та шығардық. Мына табанын таптық ең алдымен. Ол табанын табу үшін мына 40-та 80 болып тұр ғой, мынандай табаны 40-та 8 болып тұр. Осының ауданын таптық, сөйттік те 1 метр квадратқа 100 штук екен белгілі бізде есептің шартында жазылған. Оны келіп ауданға көбейттік табан. Потом мына қызылмен бояп тұрған 2 бүйір жеті, мынандай 2 шеті бүйір шеті. Соның ауданын табу үшін біз 40-қа 5-ті көбейттік та 2 еселедік. Сол кезде бізде 40 мың дана шықты. Келесі фиолетовый болып тұрған 2 шеті былай и былай болып тұр ғой. Сол 2 шеті бізде мынаяқта 8-де 5 болып тұр. Мынау бізде 8-де 5. 8-де 5 болатын болса 8-ге 5-ті көбейттік и оны 2 еселедік. Өйткені 2 жағында да тура сондай өлшеміміз де. И вообще қанша штук екен табу үшін бәрін алдық та, 32 мың дана, 40 мың дана и 8 мың дана бәрін қосып шықтық. Келесі есеп 13-ші есеп.
13-ші есеп шығару үшін біз не істейміз? Бізде неяқта мынандай бір өрнек беріп қойған теңдік. Мына жақшаны ашып шығайық. Ең алдымен 5а қосылған 5b минус 3a қосылған 7b. 5a-дан 3a-ны азайтсаң 2a қосылған 12b. Бұл тең болады бізде n-ге. Егер мен полностью 2-ге бөліп шығатын болсам, бізде неяқта a қосылған 6b қалады. Бұл тең n бөлінген 2-ге. Енді есептің шарты бойынша маған 3a қосылған 18b-ны табу керек. Сол үшін мен мынаны 3-ке көбейтем. Неге өйткені 3-ке көбейтсем, мынаның қазір 3a болады. Мынаны 3-ке көбейтсем, менде 18b болады. Енді соответственно теңдіктің екінші жағында көбейту керек бізде. 3n бөлінген 2 болады. Көріңдер ғой, 3a қосылған 18-ді табу керек еді міне. Біз 3a қосылған 18 таптық. Бұл бізде мынаған тең болды. 3-ті 2-ге бөлсек, бізде 1,5 шығады. Қасына n-ді жазып қоямын. Значит, 1,5n. 1,5n деген бізде В жауабы дұрыс болады. Келесі есеп 14-ші есеп. Саян бір тыңшыны аңдыды дейді. Тыңшы бір есікке келді дейді. Күзетші оған 20 деді дейді. Тыңшы 4 деді. Есік ашылды дейді. Келесіде күзетші оған 30 деді дейді. Тыңшы 6 деді. Есік ашылды. Үшінші рет күзетші оған 10 деді де, тыңшы 2 деді. Есік тағы ашылды дейді. Осыны байқаған Саян есікке келді дейді. Күзетші оған 40 деді. Есік ашылу үшін Саян не деп жауап беру керек? Бізден яқта байқасындар бәрі 2-ке ма қаншаға 5-ке бөлініп жатыр ғой, иә? 20 деді, 4 шықты. Яғни бұл 5-ке бөлініп отыр. Көрдің ба? Потом бізден яқта 30 деді, 6 деді. Міне көрдің ба? 5-ке бөлініп жатыр. Келесі 10 деді, тыңшы 2 деді, значит бізден яқта 5-ке бөлініп жатыр. Потом 40 десе, ал 5-ке бөлесің, сонда оған 8 десе есік ашылып кетеді екен. Бір шетінен қызық есеп. Бір шетінен бір 5-ші класстың есептері оп-оңай жеңіл. Келесі 15-ші есепке қараймыз. Бізде неяқта К, Л, М, Н фигуралар шаршылар дейді. Шаршы деген ол бізде квадрат. Яғни квадраттың әрқашан бүкіл қабырғасы тең. К шаршының периметрі 4 см дейді. К шаршының периметрі 4 см дейді. 4 сантиметр болатын болса, 4-ті алып 4-ке бөлетін болсаң, значит 1 сантиметрден болады. Неге? Өйткені шаршының периметрінің формуласы бізде 4-ке көбейту керек қабырғасын. А бір қабырғасын табу үшін периметрін 4-ке бөлу керек болады. Значит, мынау 1 сантиметр, мына жерде бізде 1 сантиметр деген сөз. Енді L шаршының периметрі 16 сантиметр дейді. Значит, 16-ны так, стрелкаға қойық. 16-ны 4-ке бөлетін болсақ, бізде 4 сантиметр шығады. Бұл бізде L квадратын өлшемі 4-те 4 мін. Енді бізге N шаршының периметрін табыңыз дейді. Енді қараңыздар, мынау бізде 1 K-нікі қап-қарамен беріліп қоям. Келесі қызыл түсті аламда L-дікін беріліп қоям. Бұл бізде 4. Неяқ 4, неяқ 1 болып тұрса, значит, общий неяқ бізде 5. Бұл 5 болатын болса, бізде мына жерде 5-ке тең болады. Енді аламда фиолетовый мен мынау N-дікін белгілеймін. Нәрі бізде тоже 5. Нәрі бізде тоже 5. Неге? Өйткен M шаршынғы бәрі нәрі 5, 5, 5 болып тұрған қабырғалары. Енді шаршы ғой бұл. Шаршы болғанын бәрі тең болып. L-дікі әр қабырғасы бізден яқта 4, 4, 4 етін. Значит, неяқ 4. Осылайша біз N қабырғасын тауып алдық. Значит, 5-ке 4 қосасы, неяқ общий 9 шығады. Значит, неяқта да бізде 9. Неяқта да бізде 9. Яқта да бізде 9. Бізге осының периметрін тапсын деген. N шаршының периметрі тен 9-ға алып 4-ті көбейте салу керек. 36 сантиметр шығады. Да жауабы дұрыс. Негізі матсауаттылық, ой, новый формат дейді, анау дейді. Бірақ матсауаттылық негізі қатты қиын дүние емес. Оны спокойно онлайн мен ақ оқып, спокойно үйрену аса болады негізі. Оның кәдімгідей елдер 9 айын-айына арнап жатады ғой негізі. Білем, кейбіреуге қиын болуы мүмкін, бірақ 9 ай арнаудың қажеті жоқ негізі. Келесі 15-ші есепті қарайық. Бізде неяқта, в общем, мынау суреттер, әр жерден бір жиналып қалған суреттер. Бізде неяқта 15-ші суретте берілген фигураның ауданын табу керек. Мынаны байқасаңдар, мынау есеп таныс есеп. Бұл маусымның ОБТ-сында талданып жүрген есеп, біз сіздермен бірге талдағанбыз. Бізде мынаның бәрі тең 4-ке. Значит, мынаның бәрі 2 сантиметрден әрқайсысы. Егер мынаны былай жалғап қоятын болсақ,
Нехта 2-де 2 болып тұр. Мынаны табла жалғап қоятын болсақ, 2 болып тұр. Значит, общийнаның ұзындығы бізге 6-ға 2-ні қосатын болсаң 8. Ал мынаның общий ұзындығы 5-ке 2-ні қосатын болсаң 7. 7-ге 8-ді көбейтсең, общийнаның ауданы шығады 56. И одан мына мен мынаны ауданы азайтып тастау керек. Бұл кішкентай шаршының ауданы бізде 2-де 2 ғой. Бұның ауданы 4 сантиметр квадрат. И бұны екі еселеу керек, сонда 8 сантиметр квадрат шығады. Мына екеу 56-тан 8-ді азайтып тастасаң, бізде ар жағында чисто қанша болады? 48 ба? Сантиметр квадрат. Бұл чисто мынау негізгі фигураның, берілген фигураның ауданы шығады. Сонда бізде Е жауабы дұрыс болады екен, достар. Бұл жақта білу керек нәрсе просто тікдөрт бұрыштың ауданын табу. Тікдөрт бұрыштың ауданын табу үшін ау, ұзындығы мынау ені болатын болса, ұзындығына енін алып көбейте саласың. Болды. Easy peasy есеп. Келесі есеп 13-ші есеп берілген екен. Бізде мына жақта Данияр Шарбақты сағат 11:30-дан бастап сырлай бастады дейді. Суретте сырланған бөлікті сол жағы мынау болып тұр, 12:00-де бітірді дейді. Получается, 11:30-да бастады, сөйтті де 12:00-де 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еуін бітірді. Значит, 4-еуін бітіргенге 30 минут кетті оны. Хорошо, осы қарқынмен жұмыс істесе, ол жұмысты нешеде аяқтайтын табу керек. Ол жұмысты нешеде аяқтайтын табу үшін, біз нақты есептейміз. 4 нандай бөлікті, ол 30 минуттан бояса, нақты қанша бөлік бар екен, дәлші санайық мұны. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 бөлік бар қалғаны. Значит, бізде 4 бөлік 30 минут болатын болса, 8 бөлік бізде қанша болады, соны табу керек. 8 бөлікті табу үшін 30 минутты көбейтеміз 2-ге. Өйткені бізге айтып тұр ғой, 4 бөлікті 30 минут деп. Значит, 8 бөлік 2 есе көп қой. Значит, 30 минутты 2 есеге көбейтеміз, значит, бізде 60 минут болады. 60 минут деген ол бізде 1 сағат. Значит, бізде 12:00-де мына жерге дейін бітіреді міне. И тағы да плюс 1 сағат қосу керек. Значит, ол бізде 13:00-де полностью жұмысты өлтіреді. Ой, өлтіреді деп ма, бітіреді. Өлтіреді деп ма. В общем, 13:00-де, в общем, жұмыстың бәрін бітіреді. Түсінікті ғой? Келесі есеп. 14-ші есеп. 4 мысықты барлық мүмкін әдістермен 2-2-ден өлшегенде салмақтары мынандай болды дейді. 4 мысықтың салмақтарын қосындысын табыңыз дейді. Мына есеп сендерге сәл ондай бұлыңғыр болып көрініп тұруы мүмкін, бірақ мен сендерге шығар жолын қазір көрсетемін. Бізде Е мысығы мен Б мысығын қосып өлшегенде 7 кг. 4 мысық бар ғой бізде. А, Б, С, Д міне. А мен С-ны өлшеген кезде міне 9 кг шығады. А мен Д-ны өлшеген кезде міне 11 кг шығады. Келесі уже Б мен С-ны өлшейді. 6 кг шығады. Б мен Д-ны өлшейді. 8 кг шығады. Ең соңғысы С мен Д қалады, оның өлшегенде 10 кг болды. Ужасына не болды дейсіңдер ғой. Енді бұл есеп өте оңай. 4 мысықтың салмақтарын қосындысын табу керек. 100 грамды бәрін қосам. Қосатын болсам бізде мынақта 3А. Бұлар бізде міне 1-еу, 2-еу, 3-еу, 3Б. С-лар бізде міне 1, 2, 3 мін. 3С. И плюс Д-лар да бізде мынақта 1, 2, 3Д. Бұл тең болады қанша? Мына екеуін қосатын болсам бізде 16, мына екеуін қосатын болсам бізде 17, екеуін қосатын болсам бізде 33, мына екеуін қосатын болсам 18. Енді бәрін аламын да 3-ке бөлемін. Сонда бізде А қосу Б қосу С қосу Д қалады. 51-ді 3-ке бөлсем бізде 17 шығады. Все, мен есеп бітті уже почти. Енді қараңдар, бізде неяқта айтылған 4 мысықтың салмақтарын қосындысын сұраған. 4 мысықтың салмақтарын қосыңыз, бізде 17. Енді В вариантын белгілеу ғана қалды, болды. Есеп шықты. Түсінікті ғой. Келесі 12-ші есеп. Бізде мынақта суретте мотоцикл үшін қозғалыс графигі көрсетілген. Мотоцикл үшін соңғы 30 минуттағы жылдамдығын табыңыз дейді. Соңғы 30 минут деген сөз ол бізде примерно нау ғой міне. Нау бізде 1 сағат қой. Нау бізде 1 сағат болса 30 минут деген где-то мынақта. 30 минут. Нам былай графикті былай келтіреміз. Мынау, в общем, Т тең 30 минут болған жағдайда,
В общем, график бойынша ол S-тен 5 километр жүріпті. Бізде жылдамдығын табу керек. 30 минут деген сөз, 30-ды 60-қа бөлетін болса, бұл бізде 2-ден 1 сағат. Жылдамдықтарын бәрі километр сағатпен беріліп қойған. V-ны табу үшін бізге S-ті T-ға бөлу керек. Бұл очевидный формула. Бұл S-тен V көйту T-ның формуласы. И дальше есептеу керек бізден яқта. S-ның орнына 5 километрді қоям. 5-ке 2 табыңыз дейді. Енді заңдылық. Яқта бір заңдылық болып тұр. Қандай заңдылық болып тұр? Соны тауып алайық. 20 сантиметрдікі, допустим, 14 сантиметр болып тұр да. Ал 40 сантиметрдікі қанша болатын табу үшін x деп көрейік. Мына 28 шыға ма, шықпай ма көреміз. X-тен 40 көбейту 14 бөлінген 20 қысқарып кетеді 2, значит, бізде 28 сантиметр шығып тұр. Значит, мынау пропорциямыз бізде дұрыс деген сөз. Тура осындай пропорция құру арқылы біз 50 сантиметрлік бұтандықты таба аламыз. 20 сантиметрде бізде 14 сантиметрге өзгерді. Демек, 50 сантиметрдегі бұтаның көлеңкесі бізде x сантиметр. Енді x табамыз. 50-ге 14 көбейтеміз. Сөйтемізді 20 сантиметрге бөлеміз. Дальше есептеу керек. На 2-ден 2-ге қысқартсам бізде неқта 7. На 2-ге қысқартсам 10. На 2-ден қысқартсам бізде 5. Значит, бізде неқта 35 сантиметр шығады екен. Значит, бұл жақта просто пропорция құрып алу керек. Кім шығарса да молодец, дұрыс. Так. Келесі есебіміз диаграммаға байланысты берілген есеп. Диаграммада қораптағы шарлар саны көрсетілген дейді. Хорошо. Қораптағы шарлардың неше пайызы қара түсті екенін анықтаңыз дейді. Енді біз бұны шығару үшін общий қанша екен табамыз. Ақтар бізде 4, қаралар бізде 6, сарылар бізде 8, қызылдар бізде 7. Общий бізде неяқта на 2 15, на 2 бізде 10. Значит, бізде 25 шар бұл барлығы общий. Енді бізге осы 25 шар бізде общий 100% ғой. Енді бізге қара түсін табу керек. Ол бізде 6. Біз оны білмейміз қанша пайыз екен. И x-ті табамыз. X-ті табу үшін 100-ге 6-ны көбейтеміз. Сөйтемізді 25-ке бөлеміз. В общем, дальше қырамыз, жоямыз, жоямыз, қырамыз. Неяқта, в общем, 25-ке қысқартсақ, бізде неяқта 4-те 1, значит, бізде неяқта 24%. Молодец, дұрыс шарт. Значит, Е варианты бізде дұрыс. Келесі есепті қараймыз. Келесі есеп бізде 13-ші есеп. Так. Пока бізде сұрақ жоқ сияқты. 13-ші есеп. Кеттік келесі. Балалар барлығы 49 балық аулап, оны өзара тең бөліп алды дейді. Базар жоқ. Балалар саны балық санынан аз болса, балық аулауға неше бала қатысқан табыңыз дейді. 49-ның бөлгіштерін табу керек. 49 49-ға бөлінеді. Бірақ бізге айтып тұр ғой, 49 бала ол боламайды. Келесі 49 ол 7-ге бөлінеді, 49 ол 1-ге бөлінеді. Бұл басқа шығынкеге бөлінеді. Значит, 7 деген ең идеальный вариант болады бізде. Үшін просто сандардың бөлінгіштік ерегесін білу керек. Сандардың бөлінгіштік ерегесі. Үшін сандарды бөле алу керек қой. 9 деген вариант болмайды, С деген вариант болмайды, Д деген болмайды, Е болмайды. Сонда А варианты ғана дұрыс. Себебі 49 тек қана 7-ге ғана қалдықсыз бөлінеді. Өйткені бізге айтылған ғой, тең бөліп алды. Значит, ол қалдықсыз бөлініп кетті деген сөз да, вообще целый бөлінді деген сөз да. Көбейту кестесін білетін бала мынаны көзін жұмып шығара салады. Келесі бізден анда есеп берілген. Алма салатын жәшіктер мен алмалар саны бар дейді. Әр жәшікке 8 алмадан салса, бір жәшік бос болып қалады дейді. Ал егер әр жәшікке 7 алмадан салса, онда бір алма сыймай қалады дейді. Қанша жәшік бар екенін анықтаңыз дейді. Бізде жәшік, одан алма саны белгісіз. Егер жәшікті x деп алатын болсақ, 8 алманы x жәшікке бөліп беретін болсақ, бізде 1 жәшік бос қалады. 1 жәшік бос қалса, бізде, в общем, 8 алма сыймай қалады. В общем, 8 алманы азайтып тастау керек. Ал егер тура осы жәшіктерге 7-7 алмадан салатын болсақ, онда 1 алма сыймай қалады дейді.
Значит, бізге неяқта бір алманы қосып алу керек та, наоборот. В общем, бір алма бізде наоборот сыймай қалды, анаяқта бос болып қалды, анаяқта сыймай қалды. Негізінде ол наоборот болу керек сияқты ғой кішкене. Жоқ, наоборот дұрыс сияқты. Сегіз жәшікке салатын болсақ, сегіз-сегізден салатын болсақ, екі жәшікке. Сегіз алма бізге керек емес та. То есть сегіз алма бізде бір жәшік пустой қалса, значит сегіз алма жоқ деген сөз да вообще. Енді жеті алмадан салатын болсақ, XX-ті. 7X болады, әрқайсына 7-7-тен салатын болсақ, онда бір алма сыймай қалады, значит бір алма плюс бір, бір алма тұрды ар жағында бөлек. Енді осы есеп шығарайық. Бізде неяқта 8x азайтылған 7x-тен 1 қосылған 8. Значит, бізде x-тен болады, бізде 9. Значит, жәшіктердің саны бізде 9. Или варианттар арқылы шарсақ болады. 9 жәшікке 8-8-ден салатын болсақ, онда бізде неяқта 72. И плюс тағы да 1, 8 алма бар да сенде. Егер 9 алмаға 7-7-тен салатын болсақ, онда бір алма сыймай қалады дейді. Так. Егер жәшікке 8 алмадан салатын болса, онда бір жәшік бос болып қалады дейді. Бос болып қалса, негіз азайтып тастау керек қой, значит, бізде неяқта 60 қанша болады? 78-ден 8 азайтып тастасақ 64 па? Хорошо. Егер 9 жәшікке 7-7-тен салатын болсақ, бізде 63, и тағы да біреу қосылу керек, сонда 64 деген бізде дұрыс вариант болады. Значит, А варианты бізде дұрыс. И осылай шығара салам, бізге тиімді болады вариант арқылы. Если түсінбей жатсақ, мысалы теңдеу құра алмай жатсақ та. Келесі есеп, кішкене варианттар неяқта жоқ болып қапты. Мен бәрі фотодан әр жерден жинадым сендер үшін отырып. Қарайық, бізде неяқта А мен Д-ның қосындысын тап деген. А мен Б-ның қосындысы бізде неяқта 11 міні. А С мен Д-ның айырмасы бізде неяқта 4. Хорошо. А мен С-ның қосындысы бізде неяқта 14. Б мен Д-ның қосындысы бізде неяқта міні. Мынау Б мен Д-ның қосындысы бізде неяқта 6. Енді бізге табу керек осының ішінен А плюс Д-ны. А плюс Д-ны біз қалай табамыз? Біз А мен мынаны құрайық. А плюс С бұл тен 14, С минус Д тен болады 4-ке. Жүйе құрып алам, шетемде азайт жөрем. Бұны мен сразу қалай тауып алды дейсіндер оған. Мен сразу тапқан жоқ негіз. Просто маған повезло да қазір. Сразу идея келесі алып маңыз. А негізі в идеале ойланасың да қазір, отырасың мысалы. Қайсы мен қайсыны қосып азайтсам, типа нан тауып алға болады деген сияқты. Бұндай есептерің бәрі негіз сөйтіп шығады. Яқа, А мен бұның орнына сан таңдап отыруға да болады негіз, в принципе. Бірақ көп уақыт алуы мүмкін саған. Өйткені былай баған жол бойынша да қосқан кезде де мысалы мына сандар шығып отыру керек та. Бұл самый долгий вариант болып кетеді, если таңдап отырсам. Самый лучший вариант, в общем, үсіп жазып аласың. Сөйтесің де, А мен наны, там, А мен наны, На екеуін, На екеуін өзара былай бір байланыс жасап көресің. Мысалы А мен Б-ның қосындысы 11, С мен Д-ның айырмасы 4. Ну, неяқта бізде С жойылып кетеді, қай кезде если азайтып жіберсек қонаданнан. Мысалы қара А плюс С-дан азайтамыз С минус Д-ны. И бұл тең болады 10-ға. Неяқтан бізде А плюс С минус С плюс Д бұл тең болады 10-ға. Неяқта С мен С жойылып кететін уже айдан анық, күннен жарық. Значит, А плюс Д бұл тең 10. Значит, бұл Қ варианты болады. Десең, жаңа Қ варианты емес негізі. Допустим, А варианты неяқта енді көрінбей қалған ғой, С, Д қайсысы бар, осы екеуін біреу ғой. Допустим, Д дей салайық, бұл 10 болады. Неяқта мысалы 13 дей салайық. Неяқта 8 болып тұр. Б варианты бұл атпадайды. Значит, Д варианты бізде дұрыс екен ойдан шығарылған. Или Қ варианты, білмеймін, өздерің білесіңдер. Келесі, бізде неяқта математика пәнінен орташа ұпай саны төмендегі кестеде көрсетілген дейді. Мектеп бітірушілердің саны 25 оқушы дейді. 6 жылда математика пәнінен алған ұпайларының санын арифметикалық ортасын есептеп табыңыз дейді. Охо, бұл есепте маңызды информация жалпы ұпай саны. Жалпы ұпай саны это арифметикалық ұпай саны мен, то есть орташа ұпай саны мен разница бар. Яқта бізде орташа ұпай санын беріп қойған. А енді жалпы ұпай санын табу үшін нан алып 25-ке көбейтесің. Нанды алып 25-ке көбейтесің. Нанты алып 25-ке көбейтесің, нанты 25-ке көбейтесің, шашамай айта беремін, олардың бәрін 25-ке көбейтесің. В итоге бізде
бір пәленбай деген сан шығады. Сөйтесің де, соны 6-ға бөлесің сен. Бәрін қосасың ішесің. Бәрін 25-ке көбейтіп отқанша, бірінші қоса салмайын ба? 15-ке примерно 15.5-ті қосайын. Бұл бізде 30.5. Бұған енді 16.5-ті қосайын. Бұл бізде неяқта 47 болады. 5-ке 5-ті қоссам 1 болып кетеді, маған қосады 47. Бұған 18.7-ні қосайық. 17-ге 8-ді қоссақ бізде 15.7. Мына екеуін қоссаң бізде 5, значит 65.7. Бұған енді 20.9-ді қоссам. Бұны қосатын болсам 9-ға 7-ні қоссам 16, бір ойда 5, 6, 86.6, еще плюс бұған 22-ні қосамын. Сонда бізде неяқта 108.6 вообщем. 108.6. Енді осыны алып 25-ке көбейтем. 108.6-ны 25-ке көбейтем. Өйткен әрқайсын 25-ке көбейт отқан маған қиын болды. Вообще қосып 25-ке көбейте салдым. Есейтем де 6 жылға бөлем. Арифметика ортасын табу үшін. Өйткен барлығы бізде 6 жыл бар ғой. Вообщем, бұны көбейтуге ерін тұрмын мен қазір. Сендер әнтеді от души көбейте саласыңдар. Көбейту 25 и бөлеміз 6-ға. 452.5 шығады екен. 452.5 дейтін, ол бізде А варианты дұрыс болады екен. Все, есеп шықты. Келесі есепті қарайық. Келесі есеп бізде тоже осында кесте какой-то бір орташа пай дейді, анау мынау дейді, вообщем, осын шығарайық. Мәнерлеп сырғанау жарысына төрешілер спортшыларының шеберлігін 0-ден 10-ға дейінгі ұпаймен бағылады дейді. Нәтижелері төмендегі кестеде берілген дейді. Хорошо. Кесте бойынша спортшылардың ең төменгі орташа ұпайын анықтаңыз дейді. Бізге вообщем қосымша салу керек болды. Арифметика ортасын тауып отыруға да болады, отырмауға да болады. Неге арифметика ортасын табу қажет жоқ? Өйткені бәрін алып 4-ке бөлесің ғой. Әрқайсын 4-ке бөліп отқаннан гөрі лучше қосасай болды ғой. Ең көбі ең көп болады, яғни. Ең азы ең аз болады. Так, есептейік. 6.4 қосу 6.9 қосу 7.1 қосу 5.4 қосу 5.2. Енді мен қосам. 6.4-ке 6.9-ды қосам. Оған 7.1-ді қосам. Қосылған 5.4-ті қосам. Ой, кеше тасып кеттім. 6.4-ке қосамыз 6.9-ды. Ой. 6.9-ды қосамыз 7.1-ді қосамыз, вообщем, 5.4-ті қосамыз 5.2-ні. Мә, сендерге калькуляторға рұқсат берген жақсы екен. Вообщем, тең 31 шығатын яқта. Бұны 4-ке бөлу керек па, сөйте орташасын табу үшін. Пока бөлмек қоямыз. Мен сендерге қазір лучший вариант көрсетем, бөліп отқаннан гөрі. Келесі, екінші бұл А спортшы екені белгілі, енді Б спортшысын табамыз. 6.5-ке сразу қосам мен 8.ді. Қосамын 5.4-ді, қосамын 5.ді, қосамын 7.9-ді. Вообщем, 32.8 екен. Вообщем, нам бәрін қостық деп есептейік. 32.8 и бұны да 4-ке бөлу керек, чтобы арифметикалық ортасын табу үшін. C вариантында тоже самое 8.1-ге қосамыз 8.5-ті, қосамыз 6.6-ны, қосамыз бізде 6.5-ті, қосамыз біздің аяқта 5.2-ні. 34.9-нан бәрін қостық деп есептейік и бұны да 4-ке бөлеміз. Енді достар, қараңыздар, мұқият бізде неяқта ең төменгі орташа ұпайды анықтау керек. Так, тамам аруатыр. Ең төменгі ұпай ол бізден ау болады. Соның енді арифметика ортасын табу керек болды. Так, бізде қайсы болды? Нәтижелері кесте бойынша спортшылардың ең төменгі орташа ұпайын табыңыз дейді. Хорошо. Так, бір рет тексеріп шығайық. 6.4 қосамыз 6.9, қосамыз 7.1, қосамыз бізде неяқта 5.4, қосамыз бізде неяқта 5.2. Значит, 31
Бұны, ой, 5 төреші екен ғой, 5-ке бөлеміз. Яқы, мен 4-ке бөліп отырым бағанан бері. 5 төреші қайтпақшы. 1-ші төреші, 2-ші төреші, 3-ші, 4-ші, 5-ші. 5-ке бөлесің, сенкі 6 бүтін, оннан 2 шығады екен. Е, жауабы дұрыс. Қалғандарын не үшін мен бөліп миды ашытқан жоқпын? Өйткені бұлар ең үлкен, ең кішісі бізде 31 болып тұр. 32, 34, ең кішісі бізде 31. Сол себепті 31-ді 5-ке бөле салып таба салған жақсы. Ну, әрқайсысын бөліп отсаң да болады, если там ішім пысыватыр десең. Мынан 5-ке бөлесің 6,56. Так, 34,09-ды алып 5-ке бөлесің 6,98. Біз не үшін 5-ке бөліп отырық вообще, түсініп отырсыңдар ғой? Біз арифметикалық ортасын тауып жатырық, орташа ұпай. Арифметикалық орта дегеніміз, мен тағы да айтам, бүкіл балдар қосасында қанша бал бар, тура соған бөлесің. Болды, есеп шығасың. Келесі есеп, в общем, 6-шы есеп, но не реально қызық есеп. Мынандай есепті ұбт-ға қосқан вообще маған қызық болып тұр. Несіне қосты бұндай есеп, ненің құрметіне қосты. Енді көрейік. Кеттік ал. Так, YouTube-ды ашып қойын, яқта не болып отқан көрейін. А, нұрғада 5-ке бөлесі дейді. 4-ке бөлеміз. Ой, 5-ке бөлеміз. 5-ке кешірім сұраймын мен яқта. 4-ке бөліп шатасып кетіппін. Кеттік келесі. Қақпаның жоғары жағын әсемдеу үшін жапсырылған плиткалар 3 қабырғасы тең трапециялар пішінді және оларды жалғастыру шеңбері жатқан трапецияның ең кіші бұрышын табыңыз дейді. Мынау үшеуі тең міне. Біреу талдаған сияқты, мынау үшеуі тең деп қойған. Хорошо. Енді мынау бізде міне 1 2 3 4 5 6. Бізде яқтан шеңбер тәріздес дөңгелектің ішіне былай 1, 2, 3, 4, 5, 6-ның жабыстырып болған былай жартысы. Бізде нияқты анау общий 12 бұрыш негіз. Өйткен жартысы 6 болса, нияқты да 6 бар, общий 12 бұрыш. Бізде нандай формула бар, 180 көбейтілген n минус 2, тен n көбейту альфа деген. Бұл бізде 8-ші класта өтілген тақырып, 8-ші кластың геометриясында обновленка бойынша, бізден яқта 12 бұрыш n-тен дұрыс көп бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысын табу деген формула. Яқта бізде n 12. Не үшін 12? Біз еткен яқта 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бізден яқта 1, 2, 3, 4, 5, 6. В общем, бізден яқта 6 қабырға. И бұлай да бізден яқта 6 қабырға екен белгілі тұрш бар яқта. Значит, бізден яқта 12 бұрыш. N 12 қабырғалы дұрыс көп бұрыш. Енді 12-ні орнына қоямын. 180, 12 азайтылған 2, тен 12 көбейту альфа. 180 көбейту 10, тен болады бізде 12-ке көбейтілген альфа. Альфа тен, 180 көбейтілген 10, бөлеміз 12-ге. Қырам жоямыз. На 2-ке 2-ке қысқарсам 6-да 5, на 2-ке 6-ға қысқарсам бізде 30, значит бізде бұл жақта 150 градус шығады. 150 градус деген бізде налар. Мынау, мынау, ойшым, мынау бұрыштар 150 градустан арғайсы. Бірақ бізде мынау беттан тапсын деген. Бетта бізде мынау болып тұрмын. Бізде былай бөлінген ғой трапециялары. Бізде мынау болып тұр ғой бетта. Мынау общий бізде 150 болып тұрса, значит, мынау 75-те 75 қой. Өйткені бүкіл трапеция тең ғой бір-біріне. Значит, тең де 2-ге бөлінген деген сөз да. Бізде мынау общий 150 градус болса, мынау да 150 градус болады, значит, бетта бұрышы бізде 75 градус. Нияқта варианттарында А варианты, Б варианты 75 градус болады. Примерно сон белгейсіндер. Сол жауап бізде дұрыс болады. Келесі 7-ші есепті қарайық. 7-ші есепте бізде айтылған. 7-ші есепте бізде әділ тіктөрт бұрыш тәрізді қағазды суретке көрсетілгенде етіп бүктеді дейді. Хорошо, бүкте берсін. Енді 3-ші суретте үш бұрыш ауданы 1-ші суреттегі фигураның ауданынан неше есе кіші екендігін табыңыз. Бізден яқта қанша квадрат? Міне, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Значит, мынау 6 квадрат. Хорошо, анау не жазып қойдым, 6 квадрат. Мынаны біріктірсек, бізде целый 1 квадрат шығады. Үш бұрыш. Неге ол екенін таптым? Екен бізде айтылған ғой. Әділ төрт бұрыш тәрізді қағаз суретті көрсетіп, үшінші суретте үш бұрыш ауданы, бірінші суретте фигураның ауданы. Мынау үш бұрыш. Үш бұрыш бізде мынаны кесеміз да. Так, прямо асықпай түсіндірейінші сендерге. Жәндерім, сендер ертең грантқа түссеңдер.
жақсы қоясыңдар, маған жақсы. Мына қып-қызыл болып тұр ғой. Осы қып-қызылда кеп, мына жаққа жалғайсың. Сонда сенде міне. Мындай шығады. И значит, на общий целый бір квадрат шығады. Бұл бір квадрат. Значит, 6 есе бізде неқтан ол кіші болады. Өйткені бір квадрат, но 6 квадрат. 6 есе кіші болып тұр да. 6 квадрат қой, өйткені. Ана бір квадрат. 6 есе. Тағы айталап айтайын, жоқ айтпай қой. Кеттік келесі есе. Сал өзен ағысымен 5 сағат 13 километр жүрді дейді. Ол бір тәулікте қанша километр жүзеді? Бұл есеп шығару үшін былай істейміз. 5 сағатта 13 километр болатын болса, 1 сағатта 1 сағатта 13 километр бөлінген 5 километр жүреді. 13 бөлінген 5 километр жүреді. 13-ті 5-ке бөлеміз 1 сағатта ағысын табу үшін. Енді бұл 1 сағат қой, 1 тәулікте бізде 24 сағат бар, 24-ке көбейтесің. Значит, 13 көбейтілген 24 и бөлінген 5. Мен бөліп көбейткім келмейді. Уақытым жоқ. 312-ні 5-ке бөлеміз, сондықтан 62,14. Сонда бізде В жауабы дұрыс болады. Проще, өте оңай жеңілесеп, просто бізге әдемлеп сандарды көбейтіп бөле алсақ болды да. Логикасы простой. Логикасы бізде простой. Не үшін простой, өйткені бізде там фантастически ештеңке сұрап жатқан жоқ. Просто бөлу керек, көбейту керек болды. Қалай бір квадрат дейді? Нау есеп па? Е-майы. Сен мен таң қалдырдың ғой. Мынаны қарасай, мына бөлікті кесті былай. Мынаны. Неқа жалғап қой. Мына бір квадрат шық. Үшбұрыш қой, вообще үшбұрыштың ауданын сұрап отыр. Кеттік келесі. Келесі қалай? Келесі есепті қарайық. Қатып жатса ай дейді. Нормально, андасында сөйтіп қататын деген ұстамаса. Кеттік. Келесі есеп бізде 96 мың теңге тұратын ноутбук бағасын акция кезінде 12%-ке арзандағандағы бағасын анықтаңыз дейді. Біз не істейміз? 96 мың теңге 12%-ке арзандаса, значит, бізде аяқта 100%-тен 12% азайтып салсақ, бізде ар жағында 88% қалады. Значит, бізде 88%-ін табу керек. 2-0 мен 2-0 кетеді, значит, 960-ты көбейту керек 80-ге. Значит, 96 көбейтілген 80, и 2-0 бар ар жағында. Мен 96-ын 8-ге көбейтейік. 48, 4, 72, 70. Так. Бізде неқті 72, и плюс 76. Значит, 768. 2-0 бар. Значит, 76-мын. Неден қателесі отырым? 96 көбейтілген 8, 760. Так, 96 мың теңге 88. Ана, 80 деп қойып бұл. 88%, 88-ге. Ой, мен аяқта вообще құттым ғой. Асикпен алайық, өшіріп ұстайық. Бізден аяқта 88% деген, мен оны 80-де жеріп бұл аяқта. Так, шаршадым. Яқта 96 мың теңге, значит, бізден яқта 100-ден 88%-ке көбейтеміз. На 2-0 мен 2-0 кетеді, 960-ты 88-ге көбейтеміз. Вообще, мен көбейтіп отырып. Тақша, қателесіп кетсем. Вообще, мен яқта мынау шығады екен. 84,480. Значит, е жауабы бізде дұрыс. Бұл есеп шығару үшін біз не істедік? Біз алдықта просто процентті білдік, яғни процентті табалу керек біз. Процентті табу үшін біз просто аламызды 100-ден 12-ін азайтамыз, 88%, ин аналамызды 96-ын деген 100-ден 88-ге көбейтеміз. Келесі, 10 есеп. Зауыт жұмысшылар кәсіби біліктілікті тексеруге арналған тестілеу емтихандарын тапсырды дейді. Төменде 12 жұмысшының нәтижелері процентпен берілген дейді. Хорошо. Төмендегі сандарды салыстырып, дұрыс тұжырымды анықтаңыз дейді. Келесі таңдалған жұмысшының 40%-тен жоғары болу ықтималдығын тамыз дейді. Енді бізде общий 12 жұмысшы бар. Ықтималдылық деген нәрсе, ол бізде керек дүниенің
жалпы дүниеге қатынасы. Яғни дүние деген нәрсе ол нәтиже. Яғни m дегенімізге керек нәтижелердің саны, m деген бізде барлық нәтижелердің саны. Мен қазір бұны мысалмен түсіндіретін болам. Мысалы бізде любой кездейсоқ алынған жұмысшы 12 жұмысшының кез келген болуы мүмкін. Біздің еткен жұмысшылардың саны 12 оны, 12 жұмысшы бар. А m деген бізге керегі 40%-тен жоғары болу керек. 40%-тен жоғары деген мынау, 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 мынау. Қанша жұмысшы? Міне, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу. Значит, бізде неқта жеті болып тұр. Енді формула салам. PA 40%-тен жоғары, бізде 12-ден 7. А V баға 0,15. Енді 12 мен 7 мен 0,15-ті 2-ден 1 салыстырам. Қайсы үлкен? Явно, нау үлкен, е? Өйткені на 2-ке на 7-ін көйтсен 14, 12-ке на 1-ді көйтсен бізде 12. 14 үлкен 12-ден. Сонда 12-ден 7 үлкен. Сонда A бағаны бізде үлкен V бағанынан. Тағы да қайталап айтам, ықтималдық деген нәрсе, мысалы, тәуелсіз бір А оқиғасы жазылса, сол жақта бізге керек дүниенің жалпы дүниеге, яғни керек нәтижелердің саны жалпы нәтижелерге қатынасын айтамыз. Яғни m деген бізге керегі неқта 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, а жалпы бізде 12, значит, 7-ді 12-ге қатынасы болды. Оху, бізде неқта амалды орындаңыз дейді. Бізге нау амалды орындау үшін не істеу керек? Бұны разряд арқылы ашып отырсақ болады, бірақ разряд арқылы ашып отпайды, шығаруға болады. Оны шығару үшін бізден яқта абыцыдан абыцын азайту керек. Мысалы, ойлам көріндер, абыцы и абыцы деген сан берілген, и осыдан үштен бал абыцы деген санды азайтып отырық. Яғни оның бәрі 0, 0, 0 болып кетепті, но абыцы қалып қалады дұрыс па? Енді осы абыцыны, ар жағында 3 0 бар, абыцыға бөліп жатырмыз. Мысалы, ойлам көрек, 123 мыңды бөліп жатырмын 123-ке. Мына екеуі қысқарып кетеді ғой, ең жақта бізде мың қалып қалады ғой. Сонда С жауабы дұрыс. Себебі мына ABC мен ABC жойылады, жақта бізде мың қалады. Өйткені мынау бізде мыңға артық қой. Сонда мың деген жауап дұрыс. Неге ABC-дан ABC-ны азайтса, мына жақтан 0 шығып кетті. Мысалы, сенде 123 мың, 123 деген сан бар. Енді бұдан 123-ті азайтып атсын. Онда сенде 123, ең жақтан 0-дар шығады ғой, дұрыс па? Тура сол сияқты ғой, мына жақта да. Келесі есеп, сандар белгілі бір заңдылықпен орналасқан дейді. Сұрақ белгісінің орнына сәйкес келетін санды белгілеңіз дейді. Бізде мына жақта 8-ге көбейткен ғой, 3-ке 8-ді көбейткен, оны 12-ні 8-ге көбейткен, значит, 6-ны 8-ге көбейту керек бізге. Значит, бізде мына жақта 48 болады. В жауабы бізде дұрыс болады. Просто қарама-қар заңдылық біреу ақ. Заңдылық қарама-қарсы тұрған санды табу үшін сол санды 8-ге көбейту керек. Немесе 8-ге бөлу керек та. 6-ны 8-ге бөлсек, бізде неқтан ондай ответ жоқ, сол үшін сондықтан 8-ді 6-ға көбейттік біз. Келесі 5-ші, 2-ші есепті қарайық. Так, бізде неқта көрініп тұрған жоқ дейді. Йо, мая, не істейміз оны көрінбей тұрса? Прям көрінбей тұр ма? Маған көрініп тұр мысалы. Нақыл. Дәрші салғай берейік. Таған кезде кірсендер, может, сайыс әтетпейтін болады. Сатушы мал базарында әр қойды 2000 теңгеден сатады. Егер салушы ақшасына 4 қойды толықтай алса дейді, онда 1 қой тегін береді дейді. В общем, 20 000 теңгеге 4 қой алатын болсақ, ол 80 000 теңге болады. Плюс бір қой тегін. Бір қой тегін. Значит, 80 мың теңгеге. В общем, есепті оқиыншы мен. Сатушы мал базарына әр қойды 20 мың теңгеден сатады дейді. Бір қой 20 мың теңге. Жасып қойым. Бір қой 20 мың теңге. Егер алушы ақшасына 4 қойды алса толықтай, онда бір қой тегін. Прямо акция ғой. Мен курсым сияқты ғой, математика алсам, мақсаттылық тегін деген сияқты. Енді бір қой тегін береді. Шыңғыс 11 қой. Бір Шыңғыс деген жігіт бар, ол 11 қой. Ал Нұрбек деген жігіт бар, ол бізден 15 қой алады дейді. Енді жеке-жеке емес, бірігіп сатып алса, ақша үнемдей ала ма дейді. Егер үнемдемесе, қанша ақша үнемдейтінін табыңыз дейді.
бірігіп алса, ақша үнемдей ала ма дейді. Егер үнемдесе, қанша ақша үнемдейтін табыңыз дейді. Негізі, жеке-жеке емес, бірігіп алатын болса, ақша үнемдей ала ма дейді. Қызық сұрақта. Жеке-жеке емес, бірігіп сатып алса, ақша үнемдей ала ма дейді. Ал көрейік ал. Бірге алатын болса, ол... Әрбір бесінші қой тегін, да? Әрбір бесінші қой тегін. По факту солай. Әрбір бесінші қой тегін. Бізде, если бөлік-бөлік қарастыратын болсақ, неқта? Бөлік-бөлік қарастыратын болсақ, Шыңғыс 10 қой, 8 қой алатын болсақ, плюс 2 қой тегін беріледі оған. И тағы да бір қой сатып алады ол. Тағы бір қой сатып алады. Если бөлік қарастыратын болсақ. Получается, 8 қой және 9 қойға ақша төлейді ол. 180 теңге. Неге? Еткен бір қой 20 теңге еді ол. Бұл Шыңғыстыкі. Енді Нұрбектікін қарайтын болсақ, ол 15 қой алады. Ол по факту 12 қойға ақша төлейді. Ар жағынан 3 қой тегін береді оған. Үйткені әрбір бесінші қой ода тегін. Төртеу алат, біреу тегін. Төртеу алат, біреу тегін. Төртеу алат, біреу тегін. Знаш, үш қой тегін. Үш қой тегін. Знаш, ода 12 қойға 12 мүн тенгені 240 мүн тенге пайда көрет. И по-любому үш қойға төлейді олша. Плюс тағы да по факту үш қойға, үш қой бесплатны ойшы. 12 қойда 20 мүн тенгеден 240 мүн тенге пайда 240 мың теңгеге сатып алады. И ол конкретно ақша үнемдей алды да. Тем кімге қарағанда да, Шыңғысқа қарағанда. Если екеуі бірігіп алатын болса, мынау по-любому Шыңғыс бір қойдың не істейді? Ақшасын үнемдейтінін табыңыз дейді да. Ол по-любому үнемдей алмайды да ақша. Неге? Өйткені Шыңғыс по-любому сол бір қойға ақша төлейді. А Нұрбек сол баяғы 240 мың теңгесін алады да. По факту разница жоқ болып тұр да, неқта. Жеке-жеке алса да, бірігіп алса да. Бұйықта акцент соған қойылып тұр да. Жеке-жеке алу и бірігіп сатып алу да. Бүкіл акцент есепте осыда болып тұр да, неқта. Өйткені олар Шыңғыс жалғыз өз алатын болса, ол 180 мың теңгеге сатып алады. Ол екі қойды тегін алып тұр да, неқта. Бірақ ар жағында бір қой үшін по-любому төлеп тұр нефтему. И сол бір қойды алмай қойса, ол конкретно не істейді? Плюс тағылайын деп тұр да. Бірақ бір қой алды да, үшін ешқандай не жоқ. Как бы сказать, сол 180 теңгесін төлейді да олша. Иә, 8 қойын үйткен қанша теңге болады? 160 теңге ғой. 160 теңге ғой 8 қой деген. Еще плюс бір қойға 20 теңге төлейді. Сол үшін 180 теңге болып тұр да оның. Ал Нұрбектікі 12 қой. 12 қой ол не істейді? Сатып алады. 3 қой тегін болып тұр ғой. 240 мың теңге. Бұйықта пайда жоқ та негізі. 0 теңге да. Ешқандай ақша үнемдемейді олар. Бөлек алса да, бірге алса да, сол бір қойға анау кім Шыңғыс, вообщем, по-любому сол бір қойға артық ақша төлейді. Олшы, өйткені ол екеуінің қосындысы, мысалы 15 пен там 11-дің қосындысы бізге 5-ке бөлінетін сан болса қана ол бізде үнемдей алатын еді ақша. Ал енді 15-ке 11-ді қосатын болсаң 26 қой, по-любому сол бір қой қалып қалады ар жағында. Мейлі олар 25 қойдың ішінен 5 қойды сол плюсқа шығады да, міне 2 қой, неқта да 3 қой, сол 5 қой бөлек-бөлек алса да шығып тұр да плюсқа. То есть бесплатно кеп тұр да 5 қой. Ар жағында по-любому сол бір қой қалып қалады да 26 қойдан. Бөлек алса да, бірге алса да разница жоқ та. Түсінікті ғой? Түсіндіре алдым деп ойлаймын. Кеттік. Келесі. Құс фермасында 106 қаз, 254 үйрек. Ошына көрінсе де жазып қойық, неқта көрмесе. 106 қаз, плюс 254 үйрек, плюс 540 тауық бар. Ошын бәрі құс. Қаздар мен үйректер ауладағы барлық үйқұстарын қандай бөлігі екен табымыз. Қаздар мен үйректер на екеуі бізде общи қанша бөлігін құрайтын табу керек. Біз не істейміз? Біз аламыз да бәрін қосамыз. 106-ға қосамыз біз нені? 254-ті.
И оған қосамыз 540-ты. Қанша шығады? 900 шығады вообще. Ал на екеуі бізде 360. Бізге не істеу керек? Қандай бөлігі екендігін табу керек. Бөлігі екендігін табу үшін 360-ты 900-ге бөлесің. Неге 360-ты бөлесің? Өйткені мынау қаз, мынау үйрек. Қаз бен үйрек 540 тауық. Мынау бізде тауық. На екеуі мынау 900-ны қандай бөлігі екен табу үшін 360-ты алып 900-ге бөлесің всегда. И дальше қысқартасың. 180-ге қысқартып жерсе, мынақта 5, мынақта 2. Значит, 5-тен 2. Значит, В жауабы бізде дұрыс болады. Келесі есеп бізде 2 диаграммаға байланысты берілген есеп. Бізде диаграммада әр елде өткізілген жазғы және қысқы олимпиадалардың саны көрсетілген дейді. Барлық өткізілген жазғы олимпиадалар санының барлық өткізілген қысқы олимпиадалар санына қатынасын табыңыз дейді. Жаз бен қысты қосып шығу керек ол үшін. Ақшта так жаз бізде 4-теу. Так бетек жаз дейік. Қыс дейік. Қыс деген зиманы айтып отырам мен. Бізде неяқта ақшта жаз деген бізде 4-теу. Қыс деген 4-теу. Жапонияда жаз деген бірінші тұра деген секілді 1-теу. А екінші қыста бізде 2-теу. Одан кейін Германияда бізде 2-теу жаз деген. Одан кейін қыс деген бізде неяқта 1-теу. Ұлыбританияда жаз ғана болған, қыс деген 0. 0 жазып қоямын. Плюс Грецияда жаз деген 2-теу, қыс деген 0. Францияда жаз деген 3-теу, қыс деген 2-теу. Потом Франция кетті, енді Канада. Канадада жаз деген 1-теу, қыс деген 3-теу. Енді бізге санына қатынасын тап дейді. Жазғы өткізілген жазғы олимпиадалар санының барлық өткізілген қысқы олимпиадалар санына қатынасы. Хорошо. Бізде неяқта 5, 5-ке 2-ні қоссаң 7, 7-ке 3-ті қоссаң 10, 12, 15, 16, жазғы 16. Ал енді қысқы 4-ке 2-ні қоссаң 6, 6-ға 1-ді қоссаң 7, 7-ке 2-ні қоссаң 9, 9-ға 3-ті қоссаң 12. Енді бізге айтылған жазғы олимпиадаларының санының жазғы олимпиадалар 16, қысқы олимпиадаларға қатынасын табамыз. Значит, 16-ны 12-ке қатынас. Екеуінде 4-ке қысқартамын. Сонда бізде неяқта 3-тен 4. Сонда А жауабы бізде дұрыс болады екен. Келесі есеп, 8-ші есеп, 8-ші сынып оқушыларының математика пәні бойынша әр 90-дағы қорытынды бағаларының диаграммасы берілген дейді. Берілген мәліметтерге сүйеніп, қай 90-дағы үштік бағамен аяқтаған оқушылардың саны бірдей болғанын табыңыз дейді. Бірдей болғанын табу үшін үштік бағаларды қарайын. Мысалы, бірінші 90-да үштік болған 8. Екінші 90-да үштік болған ол бізде 8. Үшінші 90-да үштік болған ол бізде 6. Төртінші 90-да үштік болған бізде 7. Значит, 1 мен 2 бізде тең. Значит, Е жауабы дұрыс екен біздің жағдайда. Просто әр 90-дағы бағалардың санын жазып шығасың әрқайсының астына. Сөйтесінде қайсы екеуі бірдей соны белгілей саласың болды. Вообще тупой есеп қой, неғып беріп қойған оп-оңай есеп. Келесі 6-ші есеп бізде неяқта факториалға байланысты берілген есеп. Мына бағана 49 балға ұлап деген есеп жете емес пе, ол шығып қойған есеп. Мына факториалдар шығарайық. 7-ші факториал азайту 6-ші факториалы бөлінген 5-ші факториалы дейді. Факториал деген ұғым ол 7-ші факториал деген сөз, ол бізде 1-ден бастап 7-ге дейінгі сандардың көбейтіндісі. 4 көбейтілген 5 көбейтілген 6 көбейтілген 7. 6-ші факториал деген сөз 1-ден бастап 6-ға дейінгі сандардың көбейтіндісі. 3 көбейтілген 4 көбейтілген 5 көбейтілген 6. Енді мен былай істеймін. Мен бұны вообще 6-ші факториалын жақшаның сыртына шығарып жіберемін. Мынадан да, мынадан да. 6-ші факториалын шығарып жіберсем, астың ішінде бізде неяқта 7 азайтылған 1 ғана қалады. Өйткені 7-ші факториал деген сөз ол бізде 6-ші факториал көбейтілген 7-ге тең де. Астында бізде 5-ші факториал бар бізде. 6-ші факториалын шығарып жіберсем, бізде неяқта 7 азайтылған 1 қалады екен. Астында бізде 5-ші факториал. 7-тен 1-ді азайтсам, бізде 6. 6-ші факториал деген сөз ол 5-ші факториал көбейтілген 6. Еще көбейтілген бізде неяқта 6 бар, бөлімде 5-ші факториал. Жаңылпаш болып кетті ма? Факториал, факториал. Леп белгі дейікші. 6-ның леп белгісін біз былай жазамыз. 6-ның леп белгісі бізде 5-ің леп белгісі көбейтілген 6 да. Неге өйткені 1 көбейту, 2 көбейтілген, 3 көбейтілген, 4 көбейтілген, 5 көбейтілген 6 ғой бұл.
Но беске дейінгі сандарын көбейтінсін, бестін факториал деп жазып алған бізге удобно болады. Өйткені көбейтіп, былай мен сияқты бүйтіп жазып отқан ұзақ қой, уақыттың бәрін алып қояды оны. Сол себепті біз былай жаза саламыз да. И мына бестің факториалымен бестің факториал қысқарып кетеді еще. Сол үшін біз сөйтіп жаздық. И астында 6 6-ны көрсек бізде 36. 36-тан бізде 6 шығады. Сондықтан Д жауабы бізде дұрыс болады екен. Охо, бізде 9-шы есеп берілген. Бізде айтады, диаграммада бізде баскетбол командасының спортшыларының бойларының ұзындықтары сантиметрмен көрсетілген дейді. Диаграммадағы көрсеткіштерді пайдаланып, баскетболшылардың орташа бойынан бойы кіші болатындарын табыңыз дейді. Біз не істейміз? Аламыз да бәрін қосамыз. Мәдидікін қосамыз Серіктікіне. Бұл бізде шығады 406. Қосамыз Алихандікін 190. 6 9 596. Қосамыз 180 ерке болан. 6 бізде неқта 17 бір ойда 5-ке 1-ді қоссам. 6 ойдағымен 776. Плюс Азамат 189. Бұны қоссам 15 бір ойда 7-ге 8-ді қоссам 15 тоже ойдағымен 16 бір ойда 7-ге 1-ді қоссам 8 ойдағымен 9. 965-ті бөлеміз 5-ке. Өйткені 5 адам бар. Так, бірден береміз. Нақта явно 19-дан берсек 95 қой. И нақта 15, значит, 3. 193. 193-тен кіші. 193-тен кіші ол Алихан кіші, Еркебұлан кіші и Азамат кіші. Алихан, Еркебұлан, Азамат, значит, С жауабы бізде дұрыс болады. Түсінікті ғой. Біз алдық та арифметикалық ортасын таптық. Арифметикалық ортасын табу үшін бәрінің бойларын алдық та қостық. Сөйтіп бөледі, бізде 193 шықты. 193-тен кіші ол бізде Алихан, Еркебұлан, Азамат. И вариантын соны тауып беріледік. Келесі 10-шы есеп. X теңге 5 килограмм құлпынай мен 3 килограмм шие сатып алуға болады. Хорошо. X теңге 5 килограмм құлпынай сатып алуға болады. Клубника. Құлпынай. Енді қараңдар, x теңгеге 5 килограмм сатып алатын болсақ, 1 килограмм ол қанша теңге екенін табу керек та. X теңге ол 5 килограмм. Значит, 1 килограмм табатын болсаң, x-ті 5-ке бөлесің. Дұрыс па? Мысалы, 1000 теңгеге 5 килограмм алатын болсаң, 1 килограммды сен 200 теңгеге аласың, да? 1000 теңгені 5-ке бөлесің. Тура сол сияқты ғой. Хорошо. Дәл сол x теңгеге 3 килограмм шие. Вишня. Енді 1 килограммдікін табу үшін x-ті алып 3-ке бөлесің. Міне. Енді екеуін қанша есе қымбат екенін табу үшін қайсысы қанша теңгеге қымбат екенін көрсететін өрнек тап дейді. Біз ол үшін азайтамыз. Мынау қымбатырақ, қайсысы бізде қымбатырақ? Мынау қымбатырақ қой. Мынау арзанырақ құлпынай. Азайтамыз. Мынаны 5-тен, мынаны 3-тен береміз. Сонда бізде 5x азайтылған 3x бөлінген бізден яқта 15. Сонда 2x бөлінген 15. Өй молодец, нан кім шығарды? Дұрыс шығарды. Сонда біз неқа 5-тен, неқа 3-тен береміз. И азайта саламыз 2x бөлінген 15. Не үшін азайттық? Өйткені қанша теңгеге табу керек? Мынау бізде аз, мынау бізде көп. Мынау не үшін көп? Өйткені x-ті 3-ке бөлген көбірек, чем x-ті 5-ке бөлгеннен көрі. Сол себепті x бөлінген 3-тен x бөлінген 5-ті азайттық. 11-ші есепті қарайық. Төмендегі диаграммада сиыр фермасының бір аптадағы сүт өнімдерінің өлшемі центнер есебімен көрсетілген дейді. Хорошо. Аптаның алғашқы 2 күнінде ферма қанша сүт өнімін бергенін табыңыз дейді. Хорошо. Аптаның алғашқы 2 күнінде ферма қанша сүт өнімін бергенін табу керек. Алғашқы 2 күні деген сөз ол бізде дүйсенбі мен сейсенбі күні айтып отыр. 20 мен 30-ды қосасың. Значит, ол бізде 50 болады. А вариантын белгілейсің да, келесі есепке ауысып кетесің. 12-ші есеп. Белгілі бір заңдылық нәтижесінде алынған сан тізбегінің келесі мүшесін анықтаңыз дейді. О, мынау есеп енді маған ұнамайтын есептердің қатарынан заңдылық деген. Бірақ сонда да шығарайық. Мына екеуінің арасында бізде 8 бар. Мына екеуінің арасында бізде 9 бар. Мына екеуінің арасында бізде 10 бар. Значит, келесінде уже 11 болады. 11-ді қоссақ бізде 55 болады. Келесінен 12-ін болады. Бірақ бізге келесін табу керек жоқ, себебі А варианты бізде шықты. Өйткені келесі мүшесін табыңыз деген. Келесі мүшесі ол бізде 55 сұрақ белгісінің орнында. То есть көп нүктенің орнында.
Екінші есеп, мынау көрінбей қалған. Есептеп көрейік. X-тен 2 дейді, и мынау өрнектің мәнін тап дейді. Так, бұл өрнектің мәнін табу үшін біз не істейміз? Біз аламыз да X-тен 2 болатын болса, 2-ні қойып шығамыз орнына. 2 көбейтілген 2-нің кубы, минус 3 көбейтілген 2-нің квадраты, плюс 1. Осы өрнектің мәнін есептейік. Бізден яқта 8, 16, азайтылған 4, 12, плюс 1. Значит, бізден яқта 5 шығады. 2 насын 4, 4-ке 1 дауысын, бізде 5. Мәнінің кубын табыңыз деген. Значит, 5-ті кубтайсын. Сенде 125 деген болады. Сонда С жауабы сенде дұрыс болады. Келесі, білмеймін қаншасын есеп екен, бірақ бізден яқта қызық есеп берілген. Бір қатарға қызыл, көк, қара, ақ шарларды қанша тәсілмен орналастыруға болатын табыңыз деген қателеспесен. Бұл есеп шығару үшін біз комбинаториканың формуласын білу керек. Біз n тен n-нің факториалы деген. Бұл бізде яғни қайталанбайтын алмастырулар саны деген сөз. Яғни бізде n бізде барлығы мынақта 1, 2, 3, 4 тұс бар ғой. Значит, біз аламыз да p 4 дейміз де, тен 4-тің факториалын аламыз. Бұл деген 1 көбейту 2 көбейту 3 көбейтілген 4. Значит, бізде бұл 24 кетен болады. Значит, D жауабы бізде дұрыс. Мен оны қайдан білдім бұл формула екен. Яғни алмастырулар. Кем просто аламыз да орындарын ауыстыру керек. Қызыл мен көк тұрса, көк мен қызылды ауыстырасың. Қара мен ақ тұрса, қара мен ақтың орнын ауыстырасың. Потом қара мен көк, потом ақ пен қызыл. В общем, бізде барлығы 24 түрлі комбинация болады бұл жағдайда. 24-тің факториалын аласың. Өйткені 4 нәрсені біз орын-орындармен ауыстыру керекпіз. Келесі 7-ші есеп. Төмендегі жауаптардың ішінен натуралды санның квадратының болатын санды табыңыз дейді. Ол тек қана 1 болады, себебі 1-дің квадраты ол бізде 1-ге тең. 8 деген ешқандай санның квадраты бола алмайды, 2 де бола алмайды, 3 де бола алмайды, 7 де бола алмайды. 8-ші есеп. Кинотеатрға 3 оқушы келіп, 4-ші қатарға отырды дейді. Отырғандағы қатарда 10 орын бар болса, онда оларды қанша тәсілмен отырғызуға болады дейді. Яғни бұл жақта қайталанбайтын орналастырулардың саны деген формула бар. N факториал, мына жақта n минус k-ның факториалы. Осы формулаға саламыз. Сонда бізде 10 оқушыдан 3 оқушыны отырғызатын болсақ, мына жақта 10-ның факториалы, астында 7-нің факториалы болады. Өйткені n минус k деп тұр ғой. Мынау 10-нан 3-ті азайтып жазамыз астына. 10-ның факториалы деген сөз, ол бізде 7-нің факториалы, көбейтілген 8, көбейтілген 9, көбейтілген 10 деген сөз. Бөлінген мына жақта 7-нің факториалы. 7-нің факториалы мен 7-нің факториалы қысқарады, сонда бізде 720 деген сан шығады. Сонда E жауабы бізде дұрыс екен. Келесі 15-ші есеп, сызбада берілген квадраттың периметрі 104 дециметр дейді. Оның бойылған бөлігінің ауданын табыңыз дейді. Периметр деген сөз, ол бізде 4 қабырғасын көбейткенге, 4-ке көбейткенге тең, бір қабырғасына, бұл бізде 104 дециметр. 104-ті алып 4-ке бөлетін болсақ, бізде бір қабырға шығады. 104 4-ке бөлейік. Бұл бізде 26-ға тең болады. Сантиметр. Ой, дециметр. Бұл бізде қабырғасы. 26-ты 26. Енді бізге ауданы табу керек. Общий квадратының ауданы бізде 26-ның квадраты болады. Ол бізде 576. Енді бізде неяқта былай 4-ке бөлетін болсақ, неяқта? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 бөлік пайда болады. Бізге соның мынау 1 бөлігін табу керек. Значит, 576-ны 8-ге бөлем. Значит, 26 көбейтілген 26 бөлінген 8. Мына екеуін 2-ге қысқартсам, мына жақта 4, мына жақта 13. Мына екеуін 2-ге қысқартсам, мына жақта 2, мына жақта 13. Значит, 169 бөлінген 2. 169-ды 2-ге бөлетін болсам, 84.5. Значит, Д жауабы бізде дұрыс. Дециметр квадрат. Все, бізде есеп аяқталды, достар. Сау сәлеметті болыңдар. Баршаңа кім қаңтарда тапсырады, кім мартта, кім вообще маусымда тапсырады, бәрін грантқа түсіндер, кім осы эфирді көрді. 100% пайдалы болды деп ойлаймын сендерге. Менің курсыма қатысып жатқан оқушылар, сендер молодцысыңдар. Кім маған қатысып жатқан жоқ, сендер тоже молодцы болуға мүмкіндіктерің бар. Ол үшін маған WhatsApp-қа жазсаңдар болады. Бізде мынақта номер 8775 399 51 36. 5 айға курстың құны 24990 теңге. Осы эфирді соңына дейін көрген оқушыларға скидка жасап беремін. 19990 теңгеге тіркеле аласыңдар. Бірақ ешкімге айтпаңдар. Тек қана осы эфирді көргендерге ғана.
Бұл математика курсы, достар. Математика курсында менде қатысып атқан оқушылар бар. Математика Pro деген курс. Тура осылай апта сайын нұсқа талдаймыз ол жақта. Одан кейін видео сабақтарымды берем. Полностью платформада бәрі уже дайын тұр. Алгебра 5-ші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін. Математикалық сауаттылық тоже самое. Бүкіл мына тақырыптардың бәрі ішінде қамтылған. Бізде ол 5 айға математикалық сауаттылық тек қана бір ақ рет төлем жасайсың еще. Бұл 15990 теңгеге беремін сендерге 5 айға. Полностью видео сабақтарының подпискасы тек қана бір рет қана төлем жасайсың. Любой уақытта кіресің да түсінбеген тақырыпты есіне түсіріп аласың, ұмытып қалсаң. Кейін есептерді де мен сұрасам болады, түсінбей жатсаң. Сол достар, ендеше сау сәлеметте болыңдар. Эфир 100% пайдалы болды деп ойлаймын. Сіздермен болған мен, Нұрғазы, Сәрсенбекұлы, сендердің ағайларың. Давайте. Бір қара керек мықты. Шашып отыр ағай, шығарып отыр ағайға не болды дейді. Зато сендерге нереально мощный эфир болды. Все онда. Так, мы сохранить слайд.